Тайланган Шрайлы Каралпақша ойнымыз бар. Осындай хореографиялық сауғамыз мен біргелікте бүгінгі музыкалы бағдарламамызды ашсақ деп отырмыз. Айз достар, құрметті мейманлар, хореографиялық сауғамызды ұнам ететуған әжайып ансамбль. Милли аяқ ойын ансамблі Линда Дэнс, әмде Қарақалпақстан Республикасына қызмет көрсеткен артистка Лида Сейтмұратова мен біргелікте бұл әжайып ойынымызды әммеміз біргелікте көріп тамаша қыламыз. Мархамат! Заслуженная артистка Республики Каракалпакстан Лида Сейтмуратова и ансамбль народных танцев Линда Дэнс сегодня украшают этот свадебный праздничный вечер своими хореографическими подарками. Демек, азиз достар, хурметлі қонақлар, бүгінгі салтанатлы той кешемізді баслауға рұқсат еткейсілер. Жина алысқа кегендей болып тұрмын, бір тойды тойға ұқсат, бір шапалаққа қоймаймыз ба? Оригинальные аплодисменты пускай будут сегодня в зале, пожалуйста. Спасибо огромное, сау болың, саламат болың. Ассалам алейкум, азиз меймалар. Ассалам алейкум, бүгінгі әжайып той кешеміздің қатынасушылары. Әлбетте бүгін құтылса не, 11 июнь 2023 жыл. Жиналып отырғанымызға үлкен ғана себеп. Себеп бүгінгі күніміздің қуаншылық жаңалығы елімізде және де азада еркін шаңарақ толып отырды. Бүгін Қошқаровлар шаңарағында қуанышына шерік болып отырып, әммеміз біргелікте кең дастырхан атрафында дидарласып отырмыз. Әлбетте,
той құтлы болсын дейміз. Қонақ келсе қос дәулетімен келет дегендей, бүгінгі тойымыздан қос тойларымыз болып отырды. Біздің Мақсет ағамыз, Оксана апамыз жақсы инсаналарменен құда-құдағай болып отырды. Әлбетте Тахир ағамыз мен Мұхаббат апамыз менен біргелікте бүгінгі жайылып отырған дастырханы қала берсе, бұл екі шаңырағымыз қуаншылармен бөлісіп отырды. Міне біздің Мақсет ағамыз менен Оксана апамыз ұлларын үйлендіріп келін түсіріп атқан болса, біздің Тахир ағамыз мен Мұхаббат апамыз өз алдына ел қаде тойларынан қосып беріп отырды. Әлбетте еліміздің көркі халқымыздың мәдениеті осындай шырайлы тойлардан ібарат дейміз. Өз кезегінде осы екі шаңыраққа жақсы тілектерімізді білдіріп қаламыз. Тойлар тойларға ұласын. Бүгінгі қосылып отырған жастарымызға бақыт тілеп қаламыз. Халқымызды айтатұғындай бақыттың ішінде әміз ат бар. Той кешемізге жиналған мейманларымызға баршаңызды осындай тойларға жеткізсін. Әлбетте тойлар құтлы болсын, қадамдарыңызға нұр жаусын дейміз. Хош келіпсіз, әзіздер. Қазір хәммесі маған қарап, қайран қалып атқан шығар, мына Тимофей бүгін тойды қандай қылып бастайды екен. Бүгінгі тойымыз өзгеше. Ең басылысы, әлбетте, еліміздің, халқымыздың қасиеті той дәстүрлеріне жүді бай. Шаңыраққа келін түскенде келіннің беті ашылмаған келін деп айта алмайды екенбіз. Соның үшін бүгінгі салтанатымызды осындай шырайлы дәстүрімізбен біргелікте бастап, ең басылысы назерлеріңізге бет ашар тамашасын әлбетте ұсынбақшы болып отырмыз. Ал айнан айынлер келдіңіз бе? Ел музыканы қойғаным ам жоқ, қашан келіп тұрып алған. Салтанатты түрде бір шапалақ менен келінімізді ортаға шақырайық. Марқамат. Келе ғой. Мына жаққа тұрып алыңыздар, мына жаққа, мына жаққа. Ой, молодец. Не әсіл. Рахмет. Мына тауарды кім байлады? Молодец. Все волнуются, все помощники волнуются. Мына келіннің ақ жаулығын қапталынан ашып тұрың, ішіне хауа кірсін, яқшы ма, келініміз демалып тұру керек. Ауа, сыртқы погодамызға қараса, қазір 43 градус ыссы болып атыр, залдың ішем аз емес, соның үшін демалайып, демалайып, мен әзір 2 сағатлық бет ашарымды атқарай, оннан соң арқайын өз орларыңыз еле баласы бола ма? Қазілесі батпан әлбетті. Қадірлі мейманлар, әзіз достар. Міне, келін елге бақ болар, құтлы болсын қадемі. Ал, жақынлап келіңлер, бет ашамыз көріңлер, айдай келін балын деп, бүгінгі бет ашарымызды біргелікте басылаймыз. Шопан келсе таяғыменен, келін келсе аяғыменен дейді. Осы шаңыраққа түсіп отырған келініміздің із аяғы жарасып, өзінің өссін, өнсін, түбі бір, шақасы мың болсын. Әлбетте шаңыраққа алып келетұғын бақыт, алып келетұғын келін болсын дейміз деп, осындай жақсы ниетлеріменен кешемізді бастаймыз. Енді беташар деген әр милетте бар. Бұл дәстүрімізді енді қазақ халқында домбырамен ашады. Өзбек халқында хайал адамлар дәп менен біргелікте қосып ашады. Ал біздің қаралпақта болса, беташар дәстүрімізді гәппенен ашамыз. Енді но деген жерін айтып өтейін, орыс халықта да беташар деген дәстүр бар екен. Соны біліп қойыңыздар, бұл дәстүріміздің орысша аты Гүлчатай открой личка деп аталады. Соның үшін Гүлчатай открой личка деген дәстүрімізді бүгін әммеміз біргелікте атқарамыз әзіздер. Және өрмітте, қош келіпсіз дейміз. Оксана апа, әгде ваша вторая половинка, жақын-жақын жерде тұрыңыздар. Сегодня будет у нас интересный беташар и на казахском, и на русском, и на каркалпахском. Так что не обессудьте, друзья, ваша задача только лишь нас поддерживать. Қол шапалақлар болсын, аплодисменты. Папа и мама жениха, здравствуйте. Тойлар құтлы болсын. Будьте добры сюда, пожалуйста, чтобы я вас видел. Тут гости приходят, одновременно будете и гостей встречать, и одновременно слушать мой беташар. Рахмет. Баслауға рұқсат берсеңіз, бастай берейін. Мына мейманларымыз келіп, зерігіп отырып қалмасын, соның үшін беташарымызды бастаймыз. Ал алайық қалайық қанекей, әмме бірге жиналайық. Бүгінгі тойымызды біргелікте бастайық. Қауырласпай, шуласпай сөздерге құлақ салайық. Мен өз кезегінде қолыма микрофонды алайын, бар дауысым шығарайын. Келін шектің бетін ашып, сауап істі басылайын. 21-ші әсірдің таза ұсылы болған замана ғой технологиялардан пайдаланайын.
Ау, шырақларым, әй, ау. Әй, деген сигналды естеңіз, иілің, яқшы ма? Омына сілерді стажы бар деп қойыпты оғасына, айнан айылыр. Рахмет. Ал енді мына қонақлар бәріңде берман қараңлар. Көргеніміз күнде той, қандай раушан заманлар. Не қалесек бәрі бар, ниет етсек табылар. Көрмедік бұндай заманды дейді біздің кемпір қарылар. Енеңіз бүгін шашу-шашуды, дәриядай кеулі тасуды. Келін келді деген соң, бақыт келді деген соң, келіп тұрман келіншек сіздің бетіңізді ашуға. Келіншек келді көріңіз, көрімлігін беріңіз, алағула демеңіз, атын айтып қоймаңыз. Келін, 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 келіңіз, құтлы болсын еліміз деп, елімізге жүп сәлем айле келіншек, жүп сәлем айле келіншек. Болғай мына келіншек ауылымызға ылайық, бақты күндей ашылсын, үші күйген дұшпанның аяғына бас ұрсын. Жаман жері болмағай, иіліп түскен есігін қасыла қафа қылмағай. Қазаныңда майын қайнағай, құманыңда шайын қайнағай. Бақтың күліп мұдамы, төріңде бөбек ойнағай. Өзім келім болдым сіздерменен қасыңызды. Молодец, сау болыңыздар. Елге дәулет алып келген келіншек деген атың бар, бұл бақытлы заманда не қылсаң да қақың бар. Сонда дағы өзіңе екі ауыз айтар гәпім бар. Екі жақсы бас қосса бірін-бірін мақұллар, бірін-бірін түсініп татулықпенен жақынлар. Екі жаман бас қосса күнде жанжел, күнде дау, айыратұғын адам келмей тұрып бірін-бірін тақымлар. Айналайын келіншек, насиятым сізге, қосылған інімізмен біргелікте бақытлы өмір сүргейсіз, араңызда дау жанжел болмасын деп насиятымызды сізге береміз. Саламат болыңыздар. Толық екен ақылы, санасы десін келіншек. Саналы қылып өсірген анасы десін келіншек. Жұмысының жоқ сыра шаласы десін келіншек. Шалағай қылмай жасыңнан, сылап сипап басыңнан тәрбиелі жердің өсірген қыз баласы десін келіншек. Қыз баласы десін келіншек. Өз басынша қыдырып өсек айтпа келіншек. Ата енең жұмсаса бола көрмей еріншек. Гүмбірлеген дутардың тарындай бол келіншек. Жаңа піскен ақ бидайдың нанындай бол келіншек. Жақтылардың жақтысы кең, дүнияның жақтысы табиаттың мынау ашылып тұрған күніменен айындай бол келіншек, күніменен айындай бол келіншек. Дарияменен салмалар, дарияменен салмалар толып аққай ағысқа, тархап кеткен аралың қайтып келгей жағысқа, той лифасы бойыңа жараса бергей келінім, келіні бол пакізе туып өскен елінің. Қосылған міне інімізге яр боғайсаң, опалы, опалы болсаң, бар қола жүздерің болар жоқары. Өзіңдей пәкізе келінлеріміздің көбейе берсін қатары, көбейе берсін қатары дейміз. Қатарыңнан кем емес, қатарыңнан кем емес, иіліп түскен үйіңіз. Несібең сірі қырағым, жаман қам емес күйіңіз. Қол алысып, қол берген құтылымы бірек бола берсін бүгінгі қуанышлы тойыңыз. Әуел бастан айтарым, асықпай айтып баслайын, ағайын туысқаныларды айналайын келіншек, сізбенен таныстырып тасылайын. Халқыңа әлем дана бер, алғыс елден ала бер, атын атап кетейін, иіліп сәлеміңді бер, иіліп сәлеміңді бер дейміз. Әй, рахмет. Ну что ж, если я сейчас буду продолжать читать насият, этот насият у меня проблится до утра. Насият-то бере версим, азанга дейін беретін түрім бар. Я лучше продолжу наш беташар, азиз дослар. Қазіргі уақытта жасларға насиятты көп бере берсек, онша жағын қарамаймыз. Соның үшін қалған насиятты Оксана апа кухнядан арман берман кіріп шық, өзің бере берсек, яқшы ма? Мен мына сәлемнамаға дыққат тұтып барды қарат жіберейін. Азиз достар, ең басылысы беташар дәстүрімізді, әлбетте марқұм ата-әжелерімізді, аға-апаларымызды ядқа алып кетуіміз керек. Сіздердің ілтимасларымыз бар, азғантай тыншыланамыз. Бұл әлемнен өткен марқұм туысқанларымызды есімізге саламыз. Шаңырақтың жолбасы басланады қайда отау арнасы. Атаңның да атасы бұл әулеттің иесі. Ата деген бейікшіні адамның. Ата деген тірегі ғой ғаламның. Ал анасыз болса батырда жоқ, ақында жоқ өмірдің алтын кілті сонда ғана. Ісімлері хамеші ят болсын, рухлары шат болсын. Жатқан жерлері жайлы болсын. Қабірлеріне нұр жаусын үлкен есберген Қошқаров атамыздың. Рухларына, отец Мақсета дейді мінекей, дедушка Азамата, Жұмагүл апамыздың рухларына, Андрей ағамыздың, Мария апамыздың рухларына иіліп, Атанияз Матқұлов атамыздың рухларына, Галина Матқұлова апамыздың рухларына иіліп, жүп тәжімет келіншек, жүп сәлемет келіншек, рухлары шат болғай, жатқан жерлері жайлы болғай дейміз.
Бұл бес күнлік дүниеда өмір екі берілмес, бүгін мына құтлы тойыңда бұл инсанлар көрінбес. Егер де бұлар болғанда көрер еді тойыңды, қуанар еді бұларда көріп сенің бойыңды. Ибі сақылап құрметіліп, рухларын шат айлеп, осы жерде марғум туысқанлар, Азат ағамыз Қошқаров, Султан ағамыз Қошқаров мәнекей, Зайырхан апамыз, Махаммаддин атлы ағаларымыздың рухларына айлеп, жүп сәлемет келіншек, жүп тәжімет келіншек. Бұл дүнияға бір келген екі қайтып келмейді, тірінің тірі қадірі өтпегенше білмейді. Достар, ойланайық енді бір азбас, еш бір инсан өз ата-анасын ұмытса болмаз. Аталарымыз, аналарымыз бей уақыт өлмесін, жаслары 90-нан 100-ге өрленсін дейміз. Әттең бұл жерде және де жазылған аға апаларымызды еске алып кетуіміз керек. Есен ағамызға, Қалбай ағамызға өз алдына елеп, жүп тәжімет келіншек, жүп сәлемет келіншек. Сау болың, здравствуйте, рахмет, тойларыңызда қайтсын, саламатлық тілейміз. Айналайын келіншек, өліні тірі сыйламай, ел болмайды келіншек. Кім марқұмды сыйласа, кем болмайды келіншек. Бұл ялғаншы дүнияда бендеңікі жасамақ. Әжелдің ұрығы алып кетті отасалап. Осы жерде рухлары шат болсын. Үлкен Лариса апамыз мен Карим ағамыздың рухларына иліп, жүп тәжімет келіншек, жүп сәлемет келіншек. Саламат болыңыздар. Міне марқұмларды естіп, әзіз достар, әлбетте жүді жақсы іс қылыппыз. Рухлары шат болсын дейміз, бәршеңізге жақсы ниет, жақсы тілектеріміз, шаңырақларда тегісіндай қуаныш тойлар болсын, қапашылық нәрігі жолымен шетіне өтіп кетсін. Айналайын келіншек, әлбетте аталған марқұм ата-әжелеріміздің рухларына және бір мәрте иіліп, жүп сәлемет, жүп тәжімет. Марқұмларымызды ятқа алсақ, әлбетте арзейді. Және де бүгінгі тойымызда көрінбей тұрған бұл ағаларымыздың, апаларымыздың ісімлерін өз алдына ятқа алмасақ, ұят болады айналайын келіншек. Үлкен Роман ағамыздың, Әділбек ағамыздың, Зухра апамыздың, Қоңыратпай ағамыздың, Қоңыратпай Сейіт, Марат Кидрячев ағамыздың, Қалбай ағамыздың, Жолдасбай ағамыздың рухларына иіліп, жүп тәжімет келіншек, жүп сәлемет келіншек. Рахмет, рухлары шат болғай, қабірлеріне нұр жауғай, жатқан жерлері жайлы болғай дейміз. Саламат болсынлар. Ал енді әзіз мейманлар, құрметлі қонақлар, тойлар құтлы болсын. Бәріңізден осындай тойларға жеткісін, ұлын үйлендірмеген ұлын үйлендірсін, қызын ұзатпаған қызын ұзатсын. Бүгінгі той кешеміз баршаңызға жұғысылы болсын. Бұл атаға рахмет, тойларыңызда қайтсын. Енді мына жерде 8 бет қағаз, бір қатар ағайын туысқанларымыздың ісімлері жазылған нәубетті сәлемнамаға береміз. Ең басылысы жасыл көңілдерімізден бастаймыз. Айтатұғыны жақсы кеп, айтатұғыны жақсы кеп. Тұрысы деген ақыл насихат. Келінлі болдық бүгінде, белімнен түсті жүгімде, ұл қызымның тойында бүгін қызығын көрсем деп, осындай ата-әжелеріңіз бар. Ата-әжелерімізді құрмет ізетке салуымыз керек. Қошқарова Любовь Андреевна апамызға, Маткулов Вячеслав Атаниязовичке атамызға, Маткулова Римма Сарсенбаевна, Катя апамызға өз алдына иіліп, жүп сәлемет келіншек, рахмет, тойларыңызда қайтсын. Сау болыңыздар. Ой-ой, бәріңіз қозғап жібердім ау, я? Спасибо огромное. Рахмет. Осы жерде мінекей аталарымыз, әжелеріміз алдымызда аман болсын, осылардың жасыларын сілерге берсін дейміз. Осы жерде мінекей той иелеріне дұқатымызды қаратсақ. Мақсет атлы ағамыз бар, әр тәрепілеме шаққан, барлық жерден қалдырмай, мейманларды жидырған, азамат балам үйленді деп той табағын алдына құрметменен қойдырған, бүгінгі тойдың дастырғанына, әлбетте маллардың семізін сойдырған, Мақсет ағамыз қайнатаңыз болады, атамызға өз алдына елеп жүп сәлем бер келіншек, саламат болыңыздар. Мақсетаға келе берме, қоя қой. Ал басландық. Оксана апа, я еще вас не сказал, а вы уже подошли. Тогда придется два раз подходить. Рахмет, тойларыңызда қайсын.
Осы жерде мінекей хан атласқа оранған, таң гүліндей таранған, келінім қашан келер деп жолларыңа қаранған, келіншектің енесі, осы үйдің төресі, ақыл берер дәнесі, келінім маған келінемес қызымдай болғай, той-тойға уласқай, азамат бала менің біргелікте бақтыңыз гүлдей ашылғай, Аксанапа енешка болады айналайын келіншек, төрт сәлем бер енешкаға. О, молодец. Енешкаға, ей, молодец. Аксанапа, это вам, о, еще раз дейді мына қара. Рахмет, тойыңызда қайтсын. Енді мына жерде қарақалпақты абыройлы адам деп мұрындың ата ене сайлаған, бұларам ұл қызлы болып, осындай шадылы тойды тойлаған. Өзі қалалы болады, қалалы болады. Айтсам деген кеуіл толады. Роддомға бармай, қиналмай, тумай бүгін перзентлі болып, біздермен осындай шадылы тойды тойлайды. Мұрындық ата-енесі бақыт ағамыз бен Свет апамызға өз алдына иіліп жүп, сәлем бер келіншек. Ата-енеңізге де өз алдына қызметі бұйырсын дейміз. Алдымызда тұрған Елаттың үлкен кіші халқы бар, құрмет етсең жасыл көнді мұрадына жетіп бар дейді. Бір қатар ағаларымыз, апаларымыз бар, үлкен қайнағалар менен қайнапаларға нәубет жетіп келді. Осылардың ішінде Гүлжан апа, Елена, Азамат, Сарвинас, Максим, и Тамара, Артық, и Бәхәр, рахмет. Шарафат, и Венера, Гүлбахар, Қайрат, Бибінас, Алтынбек атлы қайнаға қайнапаларға иіліп жүп, сәлем бір келіншек. Ағайынның біреуі дай олар келіншек, дайлардың ұсы тойда пайы болар келіншек, қарашайдың көркі заварқы болса, тойдың көркі подарқы деп, дайлар ұсы тойға келіп, не деген подарқылерді әкеп қойыпты, дай тәрефлерге нәубет жетіп келді, дайлар Дили апамыз, Манавар апамыз, Руслан и Галина, Дельмурат и Светлана, Гүлчихра, Айна, Тимур и Миясар, Артур и Наргиза, Руслан и Амина, Марат и Надежда, ого, Полат и Гульнара, Сафарбай, Енижан, Алибек и Роза, Айбек, Барно, Давран, Оразгүль, Мурат, Парахат, Кадырбай, Рая, Қадырбай Рая, Жол Мұрза атлы дайларға иіліп, жүп сәлем бір келіншек, молодец. Енді мына жерде үйленіп отырған азамат жанымыздың туысқанлары, бөлелері, сінілері. Спасибо огромное. Ой, это кто? Ага, понятно. Ну ладно, потом разберемся дегендей. Рахмет. Біздің халқымызды айтатұғындай, ағайын деген, о, Руслан жан. Терминал керек болса, терминалдама келеміз ғой. Рахмет, тойларыңызда қайтсын. Ағайын деген бұл әдеулі әр күніңе жарайды, қиын жерде қол беріп жағдайыңа қарайды. Шүлінсең су деп су берер, қолай сақуалға түсіп қалсаң және бір сізге қол берер дейді. Осында ағайын тосқанларымыз бар екен, әлбетті біздердің өміріміз жақсы болады. Ассаламу алейкум. Жаң ағам келемеді ғой, сізім келіп атырсы. Мына жерде ағайын туысқанларымыздың родной и единственный брат жениха отдельный поклон болсын дейді айналайын келіншек Марат Хамди Еленаға өз алдына жүп сәлемет келіншек молодец әнекей Александра Надежда Аружан Асылбек Айзире Диля рахмет Ого, қайттан айтайын ба? Қайттан сәлем бергізейін бе? Рахмет. Надежда, Аружан, Асылбек, Айзире, София, Богдан, Тумарис, Рустам, Тамерлан, Данияр, Асия, Мадина, Саид, Шахноза, Джахангир, Давид, Акмаль, Арслан, Лейла, Шахло, Мафтуна, Малика, Улай, Шахзода, атлы туысқанлар. Әлбетті, иіліп, жүп сәлем бер келіншек. Ой, молодец, мына жерде шаршамадыңыз ба? Елі алты бет бар. Осы жерде мінекей жақсы ниет қылғанның құтлы болсын тойлары, іске асын инсанның жақсы ниет ойлары. Тойға үлес қосайық біздерде барып қалайық, біздің Мақсет ағамыз бен Аксан апамыздың шаңырағында бір күн емес, бір ай қалайық деп құрбы құрдасылар келіп отырды. Яғни друзья, родители, жениха, друзья, семьи с парами келіп отырды. Асқар, Саламат, Эльбрус, Игорь, Бақыт, Қуаныш, Бақыт, Женя, неше бақыт бар? Бақытлар көп кетті осы. Жамбул, Мырзабай, Рамиль, Альфия, Азербай и Мухабат, Тамарапа, Гүлбахар, Гүлнара, Зухра, Рано, Бағиля, атлы құрбы құрдасыларға иіліп, жүп сәлемет келіншек. Молодец, сау болыңыздар. Енді мына жерде иманларымыз көпшілік, әр бірі келіп сіздерге жақсы ниет, жақсы тілектерін білдіріп отырды, бақытлы болыңыздар деп, осы отделіне жазылған Аметовлар шаңырағы, семья Аметовых, Салима, Саламат, И Узайда Рахат и Света отдельный поклон дейді. Осыларға иіліп жүп сәлем бер келіншек. Опмай, опмай, 79-лар қайда деп, осыларға қарап, осы қосық негізі Қазақстанда, әлбетте, осы мейманларымыз үшін жазылған, одноклассники Оксаны отдельный поклон класстастар қайда деп, класстастарға иіліп жүп сәлем бер келіншек. Оксана апамыздың класстастары.
О, бұл қаланың әлбетте басқа жерден парқы бар. Прогресс деген қаламыздың ой-ой ақ көкірек халқы бар. Асығып, шалқылап, құрметлеп, бірі Нексияға, бірі таксиге, бірі 11-ші трамвайға мініп келіпті, глемлердің бәрін жинап, бүгін Ақсан апамыз менен Мақсет ағамызға беріпті. Прогресс коллективіне номері 46-ші, 46-ні өте детсат па? Мектеп пе? Номер 46 мектеп жәмәетіне құлласы прогресс қатардан қалып қоймасын жүп сәлем бер келіншек. Әй, молодец. Қызлар, отыра берін, даже не шевелитесь. Потом поговорим. Рахмет. Айналайын келіншек, айналайын келіншек. Қоңысы деген ағайын. Рахмет, сау болыңыздар. Қоңысы деген ағайын. Барлық затқа бұлтайын. Ауа, глем сатсаң, қоңысың асат бір шетінде өзің отырасаң дейді. Рахмет, қыздар ай. Ой, сау болыңыздар. О, Ольга Владимировна, спасибо огромное. Екінші таш түсем екен, второй таш вы тоже будете спускаться, да? Сидите, ради бога, иначе мы свадьбу не продолжим. Рахмет, спасибо огромное. Я не думал, что у вас такие красавицы в коллективе работают. О-о. А одна лучше другой идет заодно. Еще кто есть? Спасибо огромное. Енді наувет қоңысларға. Қоңысы апаларың шапшаққан, тандыр-тандыр дан жапқан. Бүгінгі тойымызға келіп, үлесілерін қосып, қонақларымызды күтіп, әр біріне, әр кеуілге жол тапқан дейді. Ауылымыздың билері жаман емес күйлері, еш бір затқа қарамастан таяр екен үйлері. Ауылымыздың билері ағалар, апалар, старший би нәселе. Ең басын, бидің аты кім, знаете? Ха? Бахадыр, Бахадыр би ағамызға иіліп, жүп сәлем бер келіншек. Ауа. Соседи улицы Ғалаба. Ғалаба көшесінің тұрғынлары әммесі бүгін тойда. Ғалаба көшесінің ағаларына, апаларына иіліп, жүп сәлем бер келіншек. Ой-бай, мынау қайсы. Моды көрсетіп қиятырғандай болып, модельдей болып қиятырға. Көз тимесін, рахмет, тойларыңызда қайтсын. Қайтарсын, $100 тауып қайсы. Тойдан қайтарсын, ұлыма 100,000 айланып кетсін. Рахмет, сау болыңыздар. Ал біздің қоңысыларға өз алдына сәлемімізді бердік. Әзіз достар, құрметлі меймандар, қапа болғандар болса, айып көрмеңсіз менен, атларың шықпаса шала болды демеңдер. Осы жерде айналайын келіншек, аты шыққан, аты шықпайған барша-барша ағайын туысқанларымызға, қонақларымызға, меймандарымызға өз алдына иіліп, жүп сәлем еткеніншек, арамызда наразылық, қапашылық болмасын. Рахмет. Стаж барлар, атларыңыз кім? Роза. Роза. Ох. Красавица, как Роза, аха. Санавар. Роза менен санавар стажы бар келінлер дейміз. Біреуінің орамалы бар, біреуінің орамалы жоқ. Ой-бай, мынау біздің Ажиняз ағамның қызы ғой келген. Рахмет, көз тимесін. Ай, рахмет, тойларыңызда қайтсын. Мынау Ғалаба көше ме? Астауфарла, астауфарла. Ай, рахмет, тойларыңызда қайтсын. Көшеңізде тойлар таусылмасын, біздер қызметте болайық. Рахмет. Енді мына жерде айналайын келіншек, стажы бар келінлердің сәніне, абысының бәріне күнімен саған мұғалімдей болып, қапталыңда екі қолап ұстап тұр, осылардың құрметі бар, ізеті бар, өз алдына иіліп, жүп сәлем бер. Сана бар менен Розаға, екіңіз бөлісі бола сияқшы ма? Мива ағаш ұстап тұрған қара мойын бала дей ме? Как зовут? Атың кім? Мұхаммед. Мұхаммед. Жасың нешеде? 9-да. 9-да. Ой, бұл үлкен жігіт болып қалғансың ғой. Айналайын келіншек, осы жерде мива ағаш ұстап тұрған Мұхаммед деген кішкене қайының бар. Өзі маған жаман көзбенен қарап тұр. Ажаға гәп сөзіңді бола қойса тезірек, насыбайым қышып тұр, далаға шыққың кеп тұр деп Мұхаммед баламызға өз алдына иіліп жүп сәлем бер. Айналайын, сен үйленсең тойыңды басқараман да сөйтіп тұр пенсияға шығаман, яқшы ма? Рахмет. Ал келіндер мынаны бір жаздырып жіберін қанекей таварды. Молодец. Көз тимесін, оң жақтан шеп жақтан түфелем деп жіберін. Осыны байлаған апамызға рахмет. Мұхаммед, мива ағашты, мына тауарды мамаң апарып бер, яқшы ма? Мамаң саған әдейел тік береді, түсіңдей жақсы көретін қыздарым, көрейін жата бересе, кете бер болам. Рахмет, все, спасибо огромное. Молодец. Оксана апа, идем сюда, пожалуйста, келе қойым. Әзіз достар, құрметлі меймандар, бір шапалақ қағып қойын. Красавица енешкі алдымызды, Оксана апамыз. Оксана апа дәстүрі бойынша. Ақ жаулықты әстен тартамыз қанеке. Абайлан, прическасын бүлдіріп жібермен яқшы ма? Антиға ұрып қаларымыз. Ай, молодец, жалп қойып едің, жалп қой, жалп қой, көрмесін. Дәстүрі бойынша ақ жаулық сіздің қолыңызға. Ілайым, осы ақ жаулығымыз, ақлық келінің, шаулық келінің ақ жаулығына айлансын. Ол қыздарыңыздың рахатын көргейсіз. Ертеңнен бастап базарға барғайсаң. Бір жүп бесік алғайсаң. Алтыннан болсын түбегі, мужской болсын сүмегі дейміз. Тойлар құтлы болсын.
Міне бет ашарымды атқардым, ақ жаулықты қолыңызға бердім, келінің бетін ашып жіберін, көріп жіберін, сіздікі ме, басқа бір өткі ме? Басқа біреудің келіні болып шықса, бей абырай болып қамайық тағы. Можна поцеловать сразу. Муа! Муа! Шапалақлар қайда? Муа! Ал келіншектің беті ашылды, дұз несібесі осы шаңыраққа шашылды, тойлар құны мүбарек болсын. Бет ашарды атқарған Тимофей Андреевич деген мен боламын, мағанан бір шапалақ болсын. Рахмет. Макстаға, по старшинству кто-то должен потюдать, поте беретін ағаларымыздан, апаларымыздан. Алтын алма дуал. Жауын менен жер көгірсе, дуа поте менен ел көгірет дейді. Мінекі аталарымыз алдымызда аман болсын. Ассаламу алейкум. А, ова деймен, біздің келініміздің атасы боласыз, Аксананың папасы болсаңыз. Рахмет, келініңізге берсін, бір ақ патияңызды берің, марқамат. Қарамына болып атқан тойын құтлы болсын. Жасыңа жас қосылсын, бақытлы болайсаң, өбірлі шүбірлі болайсаң. Екі тарапілеміз әкешісіңе қадал қызмет ет. Басқа тойларына мұсында етіп, Рахмет. Көз жас болған жағдайда көз жас, қуаныш көз жасылары болсын, қуанышларыңыз ұзағына бола берсін. Сау болың, саламат болың. Ата-енемізге, жасыл көлдерімізге рахметімізді айтамыз. Стажы барлар, келінді күйеу балаға апарып тапсыра берін. Ауа, Комсомольский тойды басылаймыз. Рахмет, сау болыңыздар. Қадірлі меймандар, әзіз достар, міне бұл дәстүрімізді біргелікте атқардық. Тойлар құтты мүбарек болсын. Санаулы 5 минуттың ішінде жастар тойымызды басылаймыз. Афуай тілменен айтқанда бізді шырайлы Комсомол той күтпекте. Бүгінгі кешемізді кеулі, хаммазмұлы өткеруіне баршеңізге тілеклеспіз. Линда Дэнс, гөзал қызларымыз тарапынан тайырланған және де настроение көтеретін ойларымыздың бірі, бұл Хоразым ләзгісі. Мархамат, тамаша етеміз, әмде кешемізді алдыға қарай жалғастырамыз. Қарақалпақстан Республикасына қызмет көрсеткен артистка Лида Сейтмұратова, Милли аяқ ойын ансамблі Линда Дэнс, гөзал қызларымыз. Мархамат, тамаша етін. Чамылжан деген бойында, үнге жүрәт етіп, сөз бағылыпты. Шымдан кейін, Хоразым ләзгісі, мәңгілікке, Yüz tutuktu. Thank you.
Лида Сейдмуратова, ансамбль «Линда Дэнс». Друзья, встречайте ваших ведущих, Ольга Григорьевна и Тимофей Андреевич. Только сегодня и только в стенах прекрасного ресторана «Султан-сарай» прекрасный, умный, говорящий на трех языках, играющий на разных музыкальных инструментах Тимофей и ему соответствующая в прекрасном красивом платье Ольга специально для вас сегодня весь вечер. Ну что ж, мы начинаем наш молодежный праздничный вечер. Мархамат. Және бір мәрте, ассаламу алейкум, азиз меймандар, ассаламу алейкум, бүгінгі кешеміздің ажайып қатнасушылары. Әлбетте, сізді бүгін көріп тұрғанымыздан жүді қуанышлымыз. Бүгін әммеміз біргелікте екі ажайып инсанның бақтойларын белгілеу мақсатындамыз. Кешеміздің авторлары болып отырған Азамат, әмде Юлдуз келін-кеулерімізге жақсы тілеклерімізді, жақсы құтлықлауларымызды білдіріп қаламыз. Той кешемізге жиналған қонақларымызға қош келіпсіз. Ассаламу алейкум, азиз устазлар, хурмикля аталар. На этом мой каракалпакский закончился. Мы рады приветствовать всех тех, кто сегодня пришли разделить радость в день бракосочетания Азамата и Юлдуз. И по традиции я всегда провожу аналогию. 11 июня. В этот день королева Елизавета II наградила группу «Битлз». 11 июня родился Жак-Ив Кусто. 11 июня в свет вышла поэма Гоголя «Мертвые души». Но что для нас все эти даты, когда сегодня, 11 июня 2023 года, мы собрались для того, чтобы стать свидетелями рождения новой семьи. Сегодня Азамат и Юлдуз пригласили самых близких, самых родных. И давайте аплодисментами просто поприветствуем друг друга. Конечно, друзья, свадьба – это светлый день для молодых. Свадьба – это одно счастье на двоих. Свадьба – это обручальных два кольца. Свадьба – это значит неразлучные сердца. Сегодня, уважаемые гости, дорогие друзья, мы празднуем это великолепное событие. Вместе с вами разделяем радость семью Кушкаровых. Разделяем радость вместе с семьей Сейдабулаевых. И мы рады вас приветствовать. И давайте сегодня торжественно под ваши бурные овации, действительно, чтобы этот вечер, этот праздник был похож на праздник, мы в первую очередь пригласим авторов этого праздника, героев сегодняшнего вечера, главных лиц нашего торжества. Уважаемые гости, мы просим вас всех встать. Мы просим встать второму этажу балкону. Огромный респект. Так они уже стоят. Уже все включили камеры, уже идут онлайн-трансляции, уже набирают лайки. Первый этаж встает. Итак, приготовили все ладошки. И встречаем Азамата и Юлдуз. Мархамат, азиз дослар. Бүгін қосылып отырған жасларымызды құрмет ізетке салып, әммеміз біргелікте күшірек қол шапалақларды қағып, келін-кеулерімізді залымыздың төріне мұрат етеміз. Мархамат, күтіп алыңыздар. Азамат, әмде Юлдуз залымызға мұрат етіледі. Встречаем. Thank you.
И тишина. Қадырлы меймандар, айыз достар, жаслар бақытлы болсын дегенлер күштірек шапалақан. Бүгінгі тойда шапалақ ұрған қонағымыз тойдан қайтарсын, байып кетсін. Шапалақ ұрмай отырған қонақларымыз бар болса, балларыңыз контракты оқысын. Молодцы, Костя Меса. Сау болың, саламат болың. Жылы күтпағанларыңыз үшін мінет ашыңыз өндіреміз. Конечно же, поблагодарим наших гостей за теплую встречу. Нет, Тимофей, это была, знаешь, у тебя репетиция, контракт, это все. Сейчас все, кто считает, что Юлдуз сегодня самая красивая невеста, поаплодируйте. Спасибо, видишь, даже пошли крики. Чтоб не изгладить, Костя Месин, вон жаққа, шеп жаққа, тфалям деп жіберің бәріңіз. Так, ну и сегодня кто там у нас со стороны Азамата? Я вас не слышу. Азамат Тареп кайда? Ой-вай. Сколько много сегодня у нас гостей. Все поддерживают. Спасибо огромное. Азиз достар, хурметы меймандар. Кеулеріңізге берсін. Рахметімізді айтамыз. Мархамат, отырып жайғасып алыңыздар. Присаживайтесь поудобнее. Занимайте ваше почетное место. Спасибо огромное за теплую встречу. Азамат, Юлдуз, жұплыңызға көз тимесін. Азыр сіздерге қарап тұрсақ, сіздеріңізде күлкі. Ең бақытлы инсанлардың бірі сіз. Қала берсе, бүгінгі той кешеміздің себепшілері де сіз. Сізге тілегіміз бақытлы болыңыздар. Көз тимесін, атағы шыққан алыстан көрінетұғын бақытлы шаңырақлардың бірі болғайсыз. Алларыңызды, ата-аналарыңыз аман болсын, сау болсын дейміз. Әлбетте, соларды қуандырып, сіздің жетіскенліклеріңізді көріп, бізде өзге жегінде сіздің қуанышыңызға шерік болайық. Тойларыңыз құтлы болсын. Тимофей, Оксана и Максет приготовили сегодня очень много сюрпризов. И сегодня, уважаемые гости, в течение всего праздника объявляется конкурс на самую потрясающую фотографию жениха и невесты. Задача в том, что вы должны сфотографировать жениха и невесту. Я вам сейчас скажу по секрету, как. Как они едят, как они держат друг друга за руку, как они разговаривают. Как потом... они улыбаются. Конечно. Как они сегодня прекрасно выглядят. Это самое главное. Самые яркие моменты нужно сегодня зафиксировать. Конечно. Все эти фотографии вы находите мой телеграм через знакомых, скидываете мне. Затем через час мы все эти фотографии выводим на экран. И по вашим аплодисментам определяем победителя. И от Оксаны и Максета за самую потрясающую фотографию Азамата и Юлдуз есть специальный приз. Приз – ключи от автомобиля, сразу скажем. Ну зачем ты так? Сейчас знаешь, какая будет очередь. Да, я представляю, наш экран сегодня застрянет, показывая эти фотографии. Итак, мы объявляем конкурс, который называется «Лучший оператор этого праздника», поэтому у вас в распоряжении целый вечер. И в конце мы с удовольствием определим и передадим в руки этот главный приз. Ну а теперь нужно официально открыть этот свадебный вечер. Давай, Оля, мы с тобой сейчас пригласим наших старших, а также опору и надежду этой прекрасной пары наших пап и мам. Құрметті меймандар, әзіз достар, ортамызға бүгінгі салтанатымызды ашып беру үшін әлбетте біз диққат ұтварымызды жас үлкендерімізге қаратамыз. Қала берсе қосылып отырған жастарымыздың таянышы, һәм сүйенші болған құрметті инсанларымыздың бірі бұл біздердің ата-аналарымыз болып табылады. Мархамат күтіп алыңыздар. Қол шапатлаулар менен жас үлкендерімізден Любовь Андреевна, Вячеслав Атаниязович, Римма апамыз, Надя апамыз, Турган апамыз, Тамара апамыз, қала берсе Қазақстаннан келіп отырған мейманларымыз, ағайын туысқанларымыз бар. Қазақстан Республикасы Қарағанды қаласынан келіп отырған бабулямыз, Рай апамыз, Таңатар апамыз, Құдағай апамыз, Мархамат ататалған жас үлкендеріміз сіздерді ортада күтеміз. Жасларымыздың ата-аналары Мақсет ағамыз бенен Оксана апамыз, Құдағайымыз, Тахир ағамыз бенен Мұхаббат апамыз, мұрындық атайын есі қатардан қалып қоймасын, бақыт ағамыз білен Света апамызды әлбетте құтлықлаймыз. Итак, уважаемые старшие, наши дедушки и бабушки, а также родители этой прекрасной пары приглашаются к нам сюда, пожалуйста, в центр для того, чтобы поздравить наших молодоженов и официально открыть этот свадебный вечер.
Давайте пройдите сюда за арку, пожалуйста, вот, чтобы вас было видно. Так, Оксана Вячеславовна, пожалуйста. Азиз достар, хурметли меймалар, хурметли ажелерымыз алдымызда аман болсын. Мы рады вас видеть сегодня. Дай вам Бог крепкого здоровья и долгих лет. Кости месен. Кандай жақсы. Кандай сондай ажайып қуаныштың үсінде дидарласып отырмыз. Дықатып барымыз сізде. Мархамат, бүгін қосылып отырған ақлық балаларымызды, қызларымызды құтлықлауымыз керек. Итак, пожалуйста, начинаем поздравлять. Дорогие мои, сладкие, воплощение красоты и любви, поздравляю вас с вашим с незабываемым днем, с вашей свадьбы. Желаю вам крепкого здоровья, большого счастья, большой любви, дай мой, чтобы все у вас было хорошо. Уважали родители, народили детей, жили здорово. Дорогие гости и родные, приехали, пришли из Казахстана. Спасибо вам. Представьте себе, у нас каждые два года у меня справляем свадьбы внучат. И я очень счастлива, что дожила до этих дней. И эти свадьбы постоянно провожу я, Надя. Да, спасибо вам огромное. Спасибо. Дай Бог здоровья. Вам большое спасибо. Вот. И... в общем, я так довольна этим, я счастлива очень, я что дожила до этих дней, что внучат без конца свадьбу справляем, вот, и дай Бог, что все было хорошо, что еще я хотела сказать, чтобы все, гости, чтобы были счастливы, я очень счастлива, а счастье умножается на деление. Я делюсь с вами, дорогие гости, чтобы вы тоже были счастливы. Спасибо огромное. Кости месен, жаслар бақытлы болсын. Бақытлы болсын, Құдайым Алла. Рахмет, әжеміз алдымызда аман болыңыздар. Пожалуйста. Во-первых, спасибо всем нашим гостям, что пришли на столь радостное событие в нашей жизни. Наконец-то наши дети приехали, и такой сегодня знаменательный день. Поздравляю молодых с бракосочетанием, создалась новая молодая семья. Очень хотелось бы, чтобы на долгие годы вы пронесли вот это чувство влюбленности. Будьте счастливы, за понимание вам. И чтобы вы не забывали тех людей, которые вас вырастили, дали дорогу в жизнь и которые помогают вам и в настоящее время, и в будущем. И, конечно, я правильно сказала, да, хорошо, что мы еще живы и дождемся правнуков. Живите долго-долго, не торопитесь уходить, там всегда принимают. Еще большая кудагаим. Бабуля Азамата, мы оказались землячками с Южного Урала, ой, с Челябинска. Алгерек поза. Эреги. Мы родились в один год с разницей в 3 месяца в Челябинской области. Нас в свое время наши мужья украли и привезли в Каракалпакию. И вот так. Правильно сделали, что украли. Вот видите, как здорово. Теперь вы празднуете свадьбу ваших внуков, вот, чтоб не сглазить. Да. Мир, как говорится, тесен. Дай спасибо. Бог, дай Бог вам всего хорошего, молодые мои. И вам долголетие. Все самые лучшие пожелания сегодня только для вас. Пожалуйста, Вячеслав Атаниязович. Дорогие дети, я очень рад в этот прекрасный день, этот незабываемый день, пусть останется у вас в памяти день вашего бракосочетания. Желаю вам крепкого здоровья, чтобы росли друг друга ценя, любили друг друга, прожили очень долгую-долгую жизнь. И нам принесли
прапраправнуков. Самое главное. Больше, да. Дай Бог вам счастья, всего вам хорошего. Любите друг друга и живите долго. И с другой стороны, не забывайте нас. Спасибо огромное. Азамат, Юлдуз, поздравляем вас. Живите счастливо, дружно, любите друг друга, уважайте. Нас не забывайте. Всем крепкого здоровья. Спасибо большое гостям, что пришли разделить с нами радость. Всем здоровья и благополучия. Счастья в личной жизни. Спасибо огромное. Ал, мына біздің әжелер, тойлар құтты болсын, жұғысты болсын. Мархамат, қатымыз сізді. Азамат, Юлдуз, қызым, балам, бақытты болыңдар. Бүгінгі қуаныштарыңыз мәңгі болсын, құдайым. Екеуіңіз қоса қарыңдар, үбірлі-шүбірлі болыңдар. Тойға келген барлық ағайын, туыс, бауырлардың бәріне той жұғысты болсын. Баршаңызға рахмет, Алла разы болсын бәріңізге. Келесі жылы, құдайым, енді бесік шашуға келейік. Құда қалайша, аумин. Осы жерде, осы ағайын туыс бауырлармен бірге, бесік шашуда бірге тойлайық. Той тойғыласын, бақытты бол, махаббаттарың мәңгі болсын. Рахмет, сау болыңыздар. Мархамат. Ассаламу алейкум, құрметті құдағайлар, жастар, Азаматтың, Жұлдыздың достары, қош келіпсіз. Міне бүгін менің балам Тахир, махаббат қызымның, асының алды суының тынығы, ыдыралды перзенті, Жұлдыздың ең өмірінде бір мәрте болатын азамат екеуің тойы. Дайым тойларың оң болсын, бақытлы бол. Жолларың айдын болсын, ашық болсын. Сүрінбегейсіз, қағынбағайсыз, алғарлығысыз, құдайым. Ата-анаңыздың алдында бір адалы, бір құрметті перзент болғайсыз, құдайым. Ендігі жылы, құдайым, алпамыстай айбатлы ұлы болғайсыз. Гүлайымдай ебелі қызды болғайсыз. Солардың қызықтарын, апаларың, әжелерің, ата-енелерің, туған туысқаларың әмесі бірге көргей. Еш вақта жамалық көрмегейсің. Нандай бауырың бүтін болсын, жүзің жарқын болсын, ұстағаның алтын болсын. Міне, ұл перзентің қуанышлы тойханаң, қыз перзентің барал келер байқалаң, жақсы перзент өмірің жалғасы қартайғанда жасартады қайтадан деген келеді. Және тойларыңыз құтлы болсын, аман болың, сау болың. Көз тимесін. Сау болың, көз тимесін. Біраз жасарып қалыпсыз, көз тимесін. Әр дайым сондай қуанышты той болсын. Мархамат. Құрметті мынау қарақалпақ елі, қайырлы кеш барлықтарыңызға. Қазақстан мемлекетінен жалынды сәлем сіздерге. Сау болың. Мынау біз Надия апаның туған сіңлісі Рая, Раяның құдағы мен, бүгін біз Тахир мен махаббаттың мынау жұлдыз баласының тойына туу мың шақырым жерді артқа тастап келіп отқан жайымыз бар. Не айтамыз сіздерге жастар? Мынау бүгінгі көтеріп атқан шаңырақтарының босағасы берік болсын, шаңырағы биік болсын, іші толған жан болсын, сырты толған мал болсын, достарың көп болсын, дұшпандарың жоқ болсын. Қайда жүрсеңдер де ата-аналарыңды сыйлап, мынау үлкендердің құрметіне бөлене беріңіздер. Сіздерге тек қана махаббаттың айдынында мәңгілік бірге болыңыздар деген тілегіміз бар. Құрметті қонақтар, сіздерге де осындай жақсы тілектерді тілейміз. Надия апай, бүгінгі тойыңыз құтты болсын. Сіз немере көрдіңіз, шөбере көрдіңіз. Енді Алла қаласа, шөпшек көруге Алла ғұмыр бере берсін. Тойыңыздан тойыңызға жете беріңіз. Әумин, айтқаныңыз келсін. Сау болыңыз. Тойшылы қауым, той құтты болсын, екі жас бақытты болсын, өмірлері мәнді, шаңырақтары сәнді болсын, дастарқаны нан түс айрылма ажырасып, етпесін. Жұлдыз, азамат жұлдыз, бақытты, өмірлерің ұзақ болсын, ойлаған армандарыңа жете беріңіздер, махаббат сезімдерің мәңгілік болсын, жолдастарың көп болсын. Құдағы мен келінің қолынан шай ішіп,
немеренің қолынан су ішіп, шөбейлерінің қолынан май жалатқызғанға күнге жетіңіздер. Әумин айтқаныңыз келсін. Тойға ұласын, бақытты болыңыздар. Рахмет, сау болыңыздар. Уважаемые папы и мамы, теперь настал тот волнительный момент, когда сейчас вы будете поздравлять своих детей. Ата-әжелерімізге рахмет, енді келін-күйеулеріміздің алдарына барып жиналып тұрамыз, дұғатты барымызды ата-аналарымызға қаратсақ. Тимофей, я так долго ждала этого момента. Во-первых, эти мальчики и девочки стоят на заднем плане скромно. Ну как я их мечтала так назвать? Максет ага, Оксана апа, Тахир ага. Мухаббат-апа, Бахат-ага, Свет-апа. Пожалуйста. Дорогие Азамат, Йылдуз, мои дети, поздравляю с этим замечательным днем. Желаю вам счастья, долгих лет жизни, счастливой семьи. Дай Бог, чтобы все у вас благополучно сложилось. Живите в радости. Дай Бог вам побольше хороших, здоровых детей. Счастья вам! Спасибо огромное, Максита. Дорогие мои дети, Азамат и Йылдуз, я поздравляю вас с днем свадьбы. Желаю, чтобы этот день был в вашей дальнейшей жизни всегда радостным, светлым событием. Сыночек мой, я желаю тебе мужества, сил, терпения, чтобы быть главой семьи, а Йылдуз – хранительницей очага. Будьте счастливы, дорогие! Тахирага, пожалуйста. Я тоже присоединяюсь к словам сказанным. Спасибо большое. Дорогие дети, я вас так очень сильно люблю за то, что вы наконец-то вообще у меня есть. Дай Бог вам счастья, здоровья, всего самого наилучшего. Но самое главное, чтобы вы все то, что вы замечтали, вот какие мечты у вас есть, чтобы они всегда у вас сбылись. И мы будем в этом помогать вам. Спасибо огромное. Азамат, Йылдуз, сол сіздерді бүгінгі сол бақыт, өмірде бір рет болатын сол бақыт тойларыңызбен құттықтаймын. Сол сендерге бақыт тілеймін, махаббат тілеймін, өмір бойы сол бір жастықта бірге қартайыңдар, махаббаттарың мәңгілік болсын, дос болып жасаңдар. Сол өмірде не аңсаған армандарыңыз болса, солардың қамбесіне біргелікте қол ұстасып жетсе беріңдер. Сол біздерді сіздерді сол бақытты қылыңдар, сендер бақытты болсаңыз, біздер де бақыттымыз родителдер. Саламатты болыңыз. Сол күнімен ана жас үлкендердің тілектерінің бәрі қабыл болсын. Сол құрметті қонақтар, қамеңізге рахмет. Біздердің бүгінгі қуанышымызды бөлісуге келіп отырсыңдар. Қамеңіздің семьяларыңызға осындай тойлар, балалардың бақыты жұғысты болсын. Ата-әжелеріміздің өмір жасылары ұзақ болсын, сіздердің осындай жасқа жетіңіздер. Рахмет. Ал біздің бақыт аға менен Свет апа тойлар құтты болсын. Мына ақ көкіректер айта береді, мұрындық балаларға жағы нәсетті берген кезде екі жақылама қызметлер теңдей бұйырсын деп. Қызметлер үш жақылама тейсе, офшым зор болады, сілерге де бұйырсын қызметлері. Рахмет, сау болыңызды. Азамат, Йылдуз, не бағына бері жақсы тілеклер айтылбатты, атаңына, апаларында, соларының бәріне қосыламан. Нөйімсі бақытлы болын. Ойлаған адмансыға жетсе берін. Сондай қуаныш күндер әмімізге іздей берсін. Сол амалық болсын. Бақытлы болын. Рахмет, бақытаға сау болын. Азамат, Йылдуз, бүгінгі қуанышлы күніңізбенен сізлер шын жүрегімнен құттықтаймын. Құрған шаңарағыңыз бекем болсын, биік болсын, алыстан көрінеді ғой, мына Қарақалпақстан еліне белгілі шаңарақтардан болын. Бақытлы болын. Өсіп өнің қызметтеріңіз берсін. Тойлар оң бола берсін әмімізге. Жастар бақытлы болсын. Енді Мұхаббат апа, Тахираға өпкелемейсіз. Біздің Азаматжан папасына ұқсаған. Азамат папасына ұқсаған. Ал Йылдызжан болса, Йылдыз келініміз Оксана апамызға ұқсаған. Ау. Вот теперь они действительно одна целая семья. Кости мезін. Сіз туған болсаңыз, бірақ түртісі жүзі біздің Оксана апамызға тиесілі. Бүгінгі қосылып отырған жасыларымызға айтылған тілеклердің бәршесі қабыл болсын дейміз. Көз тимесін қуаншылар, қуаншыларға оласа берсін. Уважаемые родители, мы вам желаем, чтобы вы радовались всем успехам и достижениям этой прекрасной пары. И хочу пожелать вам,
чтобы вы считали своих внуков и правнуков не по пальцам, а именно калькулятором, с чем вас и поздравляем. Ну и, конечно, фотография на память. Первая семейная фотография Азамата и Юлдуз. Мы просим вас пройти к молодоженам. Спасибо огромное. Обязательно нужно сейчас подойти, обнять, поцеловать жениха и невесту, обнять, поцеловать ваших детей и зафиксировать этот яркий момент на фото и видео. Демек, ата-аналарымызға, жасыл күнлерімізге рахметімізді айтамыз. Алдымызда аман болсын, сау болсын. Жасыл күнлеріміздің рұқсатыменен той кешемізді біз ашық деп жариялап атырмыз. Тимофей, я не перестаю любоваться этой прекрасной парой. Как сияет Азамат и как скромна сегодня наша невеста. А география нашей свадьбы просто зашкаливает. Уже звучал Челябинск, звучала Караганда. И все это для того, чтобы внукусе сегодня поздравить Азамата и Юлдуз. И еще самая главная новость. Представляешь, Оля, сегодняшняя свадьба в прямом эфире в Ютубе. Сегодня этот праздничный, за этим праздничным вечером наблюдает вся планета. Бүгінгі той кешіміз, азиз достар, тікелей эфир арқалы Ютуб тармағында жіберіліп отырды. Абсолютно верно. И я в прямом эфире хочу передать привет Назарбеку из школы номер 46, который мне уже отправляет фотографии с балкона учителей и говорит, можно ли потом на большом экране вместе с женихом и невестой показать балкон учителей и Адалат Сабировну. Назарбек, привет, ждем еще фотографий. Конечно. За предоставленную возможность для того, чтобы всему миру показать вот такие вот наши яркие мероприятия, нам хочется выразить слова благодарности и сказать отдельное спасибо студии Prime Cinema. Оператор жігітлерімізге, Prime Cinema студиямыздың коллективнен мінетаршылымызды білдіреміз әлбетті. Осы жігітлеріміз арқалы, бұл оператор жігітлеріміз бүгінгі той кешемізді тікелей эфир арқалы YouTube тармағында жіберіп отырды. Бүгінгі тойымызды бүткіл дүния көріп отырды. Қала берсе, осы жігітлеріміз арқалы, біз өз кезегінде бүгінгі тойымызға жазылған комментарияларымызды келін-күйеулерімізге оқып жеткіземіз. Жігітлер, оператор жігітлер, рахмет сізге. Жұмысларда табыслар тілейміз. Prime Cinema студиямыз, зор студияларымыздың бірі, көз тимесін. Ну а с вами сегодня работают самые лучшие ведущие сегодняшнего вечера. Это умница и красавец Тимофей и просто красивая Ольга. Конечно, я сегодня рад. Вчера я работал с Марианной Шагиевой, а сегодня я работаю с прекрасной Ольгой. Мне везет с прекрасной половиной человечества. Спасибо огромное, Оля. Ну что ж, папа и мама сфотографировались. Азамат, Юлдуз. Теперь ваша задача загадывать желание и разрезать этот сладкий подарок. Родителям спасибо огромное. Теперь мы полностью удивляем внимание нашим молодоженам. Демек, тортымызға жақылаймыз, торт кесім әресімді өздеріміздің үлесімізді ұласамыз. Официант жігітлерімізден әлтімасымыз бар, келін кеулерімізге жәрдем береміз. Торт кесім әресімінде ол екі жасымыз өздерінің үлесін қосады. Мархат. Yeah, to me she's a little bit more. When I'm with her, then I feel like a king. Yes, I feel like a king. To be in her grace, I would do anything. I would do anything. I would go down on my knees, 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 down on my knees. Oh, Queen Elizabeth, you're the one that I wanna be with, my queen. Какой шикарный сладкий подарок, шедевр кулинарного искусства. Какой красивый торт, но я не перестаю поражаться, что они не отпускают руки. Итак, разрезаем первый торт вместе, рука об руку. Два кусочка этого сладкого подарка. Elizabeth, I am here at your beck and call. And in a little bit, I'll have you climbing the castle walls. All the king's horses and all the king's men can keep me away, keep me away. I'll be your knight anytime.
Спасибо огромное. Ну что ж, мархамат. Вы загадали желание, когда разрезали торт? Молодцы. Нам хочется сказать следующее. Пусть ваши надежды и желания исполнятся. Вашей семье благополучие, счастье и достатка. Пусть ваша семейная жизнь будет такой же яркой, светлой, сладкой и красивой, как этот свадебный торт. И ваши желания обязательно исполнятся. Ведь такая история у этой семьи, у вас просто нет другого выхода. Вы будете невероятно счастливы. И когда пригласите нас с Тимофеем на золотую свадьбу, вы подтвердите, что все ваши желания исполнились. Ну а сейчас вы получаете свои кусочки торта. Друг другу преподносим этот сладкий подарок, а наши операторы фиксируют этот момент. Кто же из них сладкоежка? Я думаю, Азамат. Молодцы. Шаңарак өмірлеріңіз торттай мазалы торттай шырайлы болсын. Так болмасын, жүк болсын, не один раз, а два раз нужно преподносить торт, пожалуйста. Мы вас сейчас накормим, Азамат, не переживайте. Молодцы. У меня уже текут слюни, потому как что я мило. Сладкоежка. Я не перестаю ими любоваться. Будьте счастливы. Можете отдать тарелочки. Наш оператор, дядя Рафаэль. Спасибо огромное. Спасибо. Ну что ж, Оля, все... Спасибо огромное. Все прекрасные, теплые пожелания и поздравления адресованы только нашим молодоженам. Родители, дедушки и бабушки уже официально открыли этот вечер. Можно проводить Азамата и Юлдуз на их почетное, достойное, красивое место. Присаживайтесь. Азамат и Юлдуз, мы провожаем вас и продолжаем нашу прекрасную свадьбу. Қадірлі меймандар, әзіз достар, мінекей той кешемізді ашық деп жарияладық, келін күйеулерімізді өз орларына шығарып салдық. Ендігіден, әлбетте, әр тойларымызда бүгінгі кешемізге жиналған меймандарымызға да бір ескерту беріп өтеміз. Әзіргі заманауи тойларымыз өзгеше стилде өтіп отырды. Бүгінгі тойымызым осындай тойлардың қатарына кіреді. Әлбетте, біз нәубетімізді әзір музыкалы бағдарламамызға берсек, құтлықлайман деп келген, сауғасы менен келген, әлбетте жақсы ниетін білдіремен деп келген қонақларымызға ескерту төмендегіше бағдарламамыздан пайдаланып, келін күйеулеріміздің алдыларына барып, сауға сәлемлерімізді тапсырып, құтлықлап, естелікке қалардай суретке түсіп қалуыңызды ілтимас етеміз. Тойдың барысында ортаға шығып, тілек айту мүмкіншілігі болмайды. Қызметіңізді бүгінгі кешемізді видео әмде фото көрініске алып отырған профессионал студияларымыздың бірі Prime Cinema студиямыздың оператор жігітлері, арнаулы оператор жігітіміз бар, арнаулы камерамыз бар. Дастырхан атрафына алдыларыңызға барады, сіздің құтлықлауларыңызды камера раға жаздырып, келекеулерімізге жеткізуге харекет салады әлбетті. Ну а я скажу то, что сегодня категорически разрешается делать на свадьбе. Нужно обязательно следить, наполнен ли бокал у соседа. Нужно обязательно проследить, вовремя ли бокал по сосед опустошил. Когда начнется танцевальный вечер, нужно обязательно отбить пятки. Конечно. Когда мы с Тимофеем что-то говорим, нужно обязательно аплодировать. И аплодировать так, чтобы зал просто взорвался. Ну, я думаю, аплодисменты уже для нас прозвучали в нормальном количестве. Теперь пусть следующие аплодисменты будут звучать только для наших молодых. Итак,
Друзья, мы открываем, а точнее продолжаем наш свадебный вечер и продолжаем нашу музыкальную программу. Сейчас у нас очередной хореографический подарок в исполнении наших красавиц ансамбля народных танцев «Линда Дэнс», после чего, я так понимаю, наши гости уже немножко приуныли, нужно будет их позвать на танцпол и зажечь этот вечер танцами. Мархамат қадырлы меймандар, достар, «Линда Дэнс» гүзел қыздар мұстанефінен дайырланған нәубеттегі қазақша ойынымызды назерлеріңізге ұсынамыз. Наслаждаемся красивым казахским танцем от «Линда Дэнс». Басында қамажайдың бір талы айрылып, қамажайдан болдым күлкі, болдым күлкі. Айрылып қамажайдан отырғанда келеді, қай жерімнен ойын күлкі, ойын күлкі. Ахау, қай лилиляйым, лилиляйым қамажай, қалдың кейін сәулетайым, сәулетайым. Ахау, қай лилиляйым, лилиляйым қамажай, қалдың кейін сәулетайым, сәулетайым. Самая прекрасная, очаровательная, заслуженная артистка Республики Каракалпакстан Лида Сейтмуратова, а также ансамбль «Линда Дэнс». Тимофей пока объявляет без меня, потому что у меня здесь аврал, столько фотографий поступает. Спасибо огромное. Да. Я сейчас их все буду собирать в папочку. Конечно. Демек, азиз достар, тойдың сәні ойын зауқ дейді, баршеңізді ортаға ойын зауқа мұрат етеміз. Себебі халқымызды айтады ғой, шақырған жерге бар, шақырмаған жерде не бар дейді. Мен басылаушы сұпатында олемен біргелікте баршеңізді ортаға мұрат етпекшімен. Азиз достар, хаммарак скетчсен. Танцуют все самые яркие зажигательные музыкальные композиции только для вас. Мархамат, мималарымызды мұрат етеміз. Айя көз қайда барасың? Айя көзім қадыр
аямайдын бағасын, и болайық екеуміз бағындырған даражын. Атанам жол қылсын, екі ауылдың арасын, келін болар деп жүрсім, мақтан етер анашын, ая көз қайда барасын. Ая көзім қадырлым, ақ жүзіңді сағындым, бұл жалғанда мен сенің айнымайдың бағынмын, жанарыңнан айналдым, дәл өзіңдей лағылдан. Ая көзім қадырлым, ақ жүзіңді сағындым, бұл жалғанда мен сенің айнымайдың бағынмын, жанарыңнан айналдым, дәл өзіңдей лағылдан. Жәнінден сазарымыздан тұрамыз, қоңыз ағаларымыз, апаларымыз ұғыметлеріне. Әділ ағамыздың атларына бар жұмат қоңыздарымыздан ұғыметлеріміз. Бәрше қоңыздарды ұғыметлеріне, әділ ағамыздың атларына бар жұмат. Жақтым етім, сүйіктім десем, қасыма келші жаным ау десем, сүйіктім десем. Жылқыр көйлек, жарасы бұстың құдаша мұш
ме сөйле. Жаныңа барсам қалай кетеді, әдемі биле. Әңгіме салсам үйдіп бүйдіп маған тиде. Жұлтыр күйле, жарасып үстіңе құташа мұшни жай ғана сөйле. Жаныңа барсам қалай кетеді, әдемі биле. Әңгіме салсам үйдіп бүйдіп маған тиде. Тебя люблю, если ты хочешь, сахина куплю, сахина куплю. Худоша вулаша сюзем басаган, сюемен өзіңді құлақ салмаған, сен шымаған. Жылтыр күйле, жарасы бүстіңі худоша мұшты жай ғана сөйле. Жаныңа барсам қалай кетеді, әдемі биле. Әңгіме салсам үйдіп бүйдіп маған тиде. Жылтыр күйле, жарасы бүстіңе құташа мұшни жай ғана сөйле. Жаныңа барсам қалай кетеді, әдемі биле. Әңгіме салсам үйдіп бүйдіп маған тиде. Әшіне қоңызға қаларымызға, қаламызға, қаламызға, көмек ағамызға, қаламызға, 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 көмек ағамызға, қаламызға. Жоқтай жанарыңай.
Перспектив коллектив достарының аттан. Информатика бөлімінің атына бархымат достарыңызды анадыңыз. Информатика бөлімінің аттан қолсаңыз. Сансанымыздан теміз Мақсет ағамыздың класса Сансанның үмметтеліне бақымат Қалы бірсе Қараш ағамыздың аттанын Қалсанымыздан әдіреміз Мақсет ағамыздың класса Сансанның үмметтеліне Қараш ағамыздың аттанын бақымат Қалсанымыз Everything else like a flash, just the make of my wife Keeps me hot like fire, never cold like ice I'll pay any price, cause you're just that nice Every line of my rhyme is dedicated to you And I'll always be true, never will you be blue You're the best for me, I love you till I grow old Worth more than gold, cause you're my heart and soul You're my heart, you're my soul I keep it shining everywhere You're my heart, you're my soul.
Және де салсаңызда өтеміз Қараш ағамыздың атынан бар, қыма. Қараш ағамыздың өтеміз қосаңыз. Қамажайдан болдым күлкі, болдым күлкі. Айрылып қамажайдан отырғанда келеді ай. Қай жерінен ойым күлкі, ойым күлкі. Ахау, хайлала менің, лила лейлім қамажай. Қалдым кейін сәуле тайым, сәуле тайым. Ахау, хайлала менің, лила лейлім қамажай. Қалдым кейін сәуле тайым, сәуле тайым. Отыр мекен көзін сөзіп, көзін сөзіп. Көрісек жарты сағат тұралмау шет япырмай. Кетті мекен көдер өзіп, көдер өзіп. Ахау, хайлала менің, лила лейлім қамажай. Қалдым кейін сәуле тайым, сәуле тайым. Ахау, хайлала менің, лила лейлім қамажай. Қалдым кейін сәуле тайым, сәуле тайым. Жақсы жылқы деген бағым жүрсем ойнына. Үкі тұмар тағып жүрсем, тағып жүрсем. Ішінен бір жорғаны таңдап алып қамажай. Ауылына барып жүрсем, барып жүрсем. Ахау, хайлала лейлім, лейла лейлім қамажай. Қалдым кейін сәуле тайым, сәуле тайым. Ахау, хайлала лейлім, лейла лейлім қамажай. Қалдым кейін сәуле тайым, сәуле тайым.
Және де тойханамыздың мейманы Қыдырбек ағамыздың атларына бар құмат қосанымыз. Дауын әтіреміз бар құмат. Қыдырбек ағамыздың атларына бар құмат. Сұралар бойынша Қырал Бақшан, Ешіл Сазағызан. Қыдырбек ағамыздың мәтлене бар құмат. Қасқа айланып атар тасларын кешегі дос яралы бүгін басқаша Қасқа айланып атар тасларын кешегі дос яралы бүгін басқаша Шырылым жамала Басқаша, сіре басқаша Тілі өзге сөйлейді, тілі басқаша Басқаша, басқаша, өмір басқаша Алдамшы бұл дүниеде, бәрі басқаша Қыдырбек ағамыздың атынан бар, нұмар We'll be right back.
в конвертик положу, в нем тебе три слова напишу. Танцуй без меня. Положу, в нем тебе три слова напишу. Танцуй без меня. Спасибо огромное, дорогие друзья. Прекрасно танцевали, а теперь рекламная пауза. Отырып жайға саламыз, демалып аламыз, оннан соң және де той кешеміз, ойын-сауықпен дауым еттіреміз. Мы просим занять всех свои места в зале, потому что сейчас начнется самый романтический момент нашего вечера. Просто хочу напомнить, что у меня уже 31 фотография.
эксклюзив декор жігітлеріміз, технік жігітлеріміз. Жених и невеста, я хочу произвести некоторую такую свадебную новость. Мы все знаем, что принято отмечать каждый год свадьбу. Да, Тимофей? Так вот, отмечают, оказывается, не только год, но отмечают первый день свадьбы. И эта свадьба называется, как ты думаешь? Ну вот они только поженились, ничего еще не знают, совсем они какие еще? Вообще-то, по идее, после свадьбы, саму свадьбу продолжают праздновать не один день, а целых 7 дней. И у каждого дня свое название, правильно? Я не спорю, ты умнее меня, я просто сегодня красивая. Но первый день свадьбы называют зеленая свадьба. А второй день совсем белый, совсем горячий. Такие, кто уже в браке несколько лет и хочет узнать, как называется их свадьба. Мы сейчас с Тимофеем проведем ликвидацию безграмотности, ликбез. Конечно. Кто сколько лет в браке? Залымызда он жылдан зият. Он жылдан зият турмыз курган. Жыплықларымыз, семейная параларымыз бар ма? Колларыңыз көтеріңш. Поднимите руки, кто уже больше 10 лет в браке. Есть у нас такие семейные пары? О, есть. Есть. Один, два. Так, еще. Он жылдан жохары. Тормоз Хурганна. Он жылдан көбақт болды. Вот, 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 есть еще. Итого 4 пары набрали. 5. Отлично. Ой, ой. Жахангир, я испугалась, ты руку 6. Поднял. Мне аж плохо стало. Так, ну и давай теперь уточним тогда. Райхан, вот вы подняли руку. Сколько лет вы в браке? Сколько лет вы в браке? Так, спросим. 14. Итак, 14 лет – это агатовая свадьба, Райхан. Дарят украшения или сувениры с этим полудрагоценным камнем. Так что супругу намекните. У вас агатовая свадьба. Еще кто хочет узнать? Как придете так, домой, пожалуйста. Сразу же. Сразу меня же. Вот Тимофей, мужчина невероятно симпатичный. Вставайте, чтобы вас все увидели, да, поправьте свою шевелюру. 19 лет. Итак, 19 лет – это гранатовая свадьба. Для подарка выбирайте аксессуары и сувениры красного и бордового цвета. Также можно дарить украшения с гранатом или даже просто фрукт. Когда гранату дарить, чеку выдергивать или нет? Не надо так шутить, мы говорим про фрукт просто. Так, мужчина, вы сколько лет в браке? 40 лет. 40 лет. Сейчас посмотрим. Вы очень хорошо сохранились. Тимофей, ты мне поможешь перелистнуть? Так. Итак, 40... 40 лет рубиновая свадьба. Сделайте подарок алого цвета. Подойдет даже бутылка хорошего красного вина. Ух ты. 40 лет, оказывается, можно дарить и бутылку вина. Так что... А, конечно. Так, поехали дальше. Поехали вот дальше. Здесь у нас Марсель, Наташа, тетя Эльмирочка. Давайте у них спросим. Перед колонками осторожно, а то зафонит. Марсель, Наташа, вы сколько лет в браке? 26? Так, смотрим. Вы знаете, 25, а потом сразу 30 идет. 25 лет, значит, вы недавно отметили серебряную свадьбу, да? Это первый юбилей, который принято отмечать с размахом. Супруги могут обменяться серебряными кольцами, чтобы еще больше скрепить свой брак. Поздравляем. Так. Марселика, берите на заметку. Так что 25 лет – это не конец жизни. Дарите друг другу подарки, живите долго-долго. Ну что ж, Олечка, у нас уже готов наш танцевальный коллектив. Давайте мы сейчас насладимся очередным испанским танцем в исполнении наших красавиц и наших джигитов. А потом у нас будет супер номер. Демикадис дослар. Не говори. Да. Итак, специально, только для вас. Самые красивые девушки, самая красивая группа.
группа, да. Самые очаровательные джигинты, зажигательный испанский танец от Линда Дэнс. Мархамат күтіп алыңыздар, Линда Дэнс, испанша ойнамыз. Линда Дэнс, Лида Сейтмуратова и красавицы-девушки ансамбля. Ну что ж, хурметлі қонақлар бар екеніңізді білдір бір шапалаққа қойыншы, ну-ка, чтобы мы вас услышали. Так, хорошо. Сейчас в таком же темпе точно осындай қол шапатлауларменен біз ортаға бүгінгі кешеміздің авторларын мүрететеміз. Вот. С такими аплодисментами, не знаю, жених с невестой к нам в центр выйдут или нет. А ну-ка громче! Во. А я тебе скажу, почему такие аплодисменты, когда человек находится в шоковом состоянии, ему очень трудно громко аплодировать. Во-первых, Азамат и Юлдуз – невероятно красивая пара. Во-вторых, какие родственники от Челябинска до Караганды. В-третьих, да. Какая танцевальная группа «Лита Дэнс». В-четвертых, мы в прямом эфире, тысячи комментариев люди пишут. В-пятых, ну Тимофей и Ольга, ну дорогой, может... Это самое главное, Ольга и Тимофей, да. Спасибо огромное, Олечка. Ну что ж, жених и невеста наши, Азамат и Юлдуз, готовы преподнести вашему вниманию свой хореографический подарок. Друзья мои, украшением свадебных вечеров является вальс молодоженов. Поэтому давайте мы их поддержим. И пригласим в центр этого зала. Под ваши аплодисменты встречаем Азамат и Юлдуз. Под невероятную композицию Евгения Дога «Мой ласковый и нежный зверь». Первый танец. Thank you.
Такое ощущение, как будто мы сейчас находимся в театре. Такое ощущение, что за... Азамат Юлдуз, задержитесь, пожалуйста, задержитесь. Друзья мои, перед вами звезды этого вечера. Азамат и Юлдуз. Ведь Юлдуз в переводе означает звезда. Давайте еще раз. На счет три. Громко пожелаем счастья нашим молодоженам и просто прокричим. Поздравляем. Раз, два, три. Балкон, вас не слышно! Отлично, спасибо. Они даже как вот до того им нравится ваша поддержка, они замерли стоят и уходить не хотят. Поэтому продолжительные аплодисменты. Юлдуз, стой. Так, Юлдуз, Азамат, теперь как настоящие артисты поворачиваемся к балкону. Маша. Налево поклон, направо поклон. Помашите, поблагодарите зрителей. Это мне сейчас чем-то напоминает. Дима, помаши рукой маме. Повернулись сюда. Поблагодарили зрителей. Ну спасибо. А теперь мы вас провожаем. Спасибо огромное. Будьте счастливы. Шикарный вальс получился. Просто загляденье. Ну что ж, Оля, пойду я за подарками. Мне кажется, надо сегодня удивить наших гостей нашими подарками. Главный приз — это ключи от автомобиля. Пока Тимофей растворяется, как ежик в тумане. Да. И ух ты, тут у нас вот что-то такое. Огромный пакет, интрига, барабанная дробь. Тимофей, там твоего ничего нет, можешь не рассматривать. Это да я-то и... Я просто хочу гостей удивить. Вот в этом подарке, то есть в этом пакете что-то лежит. Барсов подарок, наверное, слерги берем с грекулас. Наша задача эти подарки сегодня, а тут целый... большой один. Это пока что мне дали один пакет. А ждет нас еще целых 4 таких пакета. Поэтому подарки вот здесь. Давай объявлять и объяснять нашим гостям суть конкурса. Итак, подарки шикарные показаны. Мы да. с Тимофеем мастерски заинтриговали зал. Прямо сейчас все будут драться, кто же выйдет в центр. Ну а мы с тобой выберем только... Пятерых или семерых? Давай сделаем так. Великолепная пятерка и вратарь. Нас устраивает. Все. Золотая середина, 6 человек? Конечно. Итак, нам нужно 6 человек по гендерному признаку, то есть мужчина или женщина, нам это не важно. Главное, активные. Главное, те гости, которые действительно хотят сейчас забрать этот главный приз. Поэтому, друзья мои... Алты катна суши керек болады. Кызларымыздан, балларымыздан барх жоп. Музыкальный конкурс. О. Конкурс очень легкий. Да. Идите сюда, мои красавицы. Давайте вас за меня, пожалуйста. Кажется, девочки перепутали и подумали, что конкурс моделей сейчас будет, да? Нет? Знаешь, Олечка, вот сколько мероприятий провожу, вот эти красавицы всегда на мероприятии выходят первыми. Да. Три. Еще трое. Мужчины. Где? Ой. На меня похоже. В роддоме, интересно, они поменялись, а? Такая же рызенькая, как и я. Так. Так. Три участницы. Коллектив. Кто-нибудь с балкона к нам балкон. На сцену слетит или нет? Виктория Викторовна. Надо участвовать, участвовать в конкурсе, зарабатывать приз, а забирать его и идти спокойно домой. Коробку с призом. Да. Посмотри, какой пакет. Хатна сушлар калевшлер алты гызмынды арбага деп. Ой, спасибо большое, здорово. Куда вы? Так. Зря обрадовались. Три участницы. Девчонки. Да, Хурлиман, идем. Хурлиман? Где Хурлиман? Вот. Ой, это вы Хурлиман? Красавец. Давайте я вот здесь поставлю рядом с собой. Так, еще? Мухаббат Янжаровна к нам присоединилась. Ой, красавица вы наша. Ой-ой-ой, как здорово. Так, Джахангир. 4. Идем? Поучаствуй в конкурсе. Джахангир. Идем. Смотри, ключи от автомобиля. Смотри.
Не-не-не, пускай она отдыхает где-то. Айгуль Абджамиловна, где у нас? Ага. Так, Мадина Бердихановна. И мужчину нам отправьте одного. Очень мужчину. Приятно, царь. Очень приятно, царь. Добрый вечер, присоединяйтесь к нам. Так, три, еще одну красавицу добавим. Вот девушка, идемте. Я встретил вас, шахырган жерге бар, шахырмаган жерде не бар, дейді молодцы. Анеги. Только қызлар, только қызлар. Жігітлер емес, только қызлар. Кешіресіз, бір майдан отыра тұрым. Бір майдан отыра тұрым, только қызлар. Қазір қызлар мен сөйлесеміз. Олечка, я познакомлюсь, ладно? Как вас зовут? Хурлиман. Очень приятно, меня зовут Тимофей. Как хорошо, вас зовут? Хорошо, что не царь. Жупар. Как? Жупар. Жупар. Меня зовут Тимофей. А, здравствуйте. Прекрасно выглядите. Как вас зовут? Азиза. Тимофей, работаем, Азиза. Нодра. Нодра. Бибнас. Бибнас. И наш замечательный Мухаббат Емжаровна. Но вы долго там целоваться будете? Опа. Ну, осторожно. Ничего, посуда бьется на счастье. Ничего страшного. Ну что ж, с красавицами мы познакомились. Суть игры, пожалуйста, Олечка. Вот знакомиться — это твое, а значит, когда сейчас у всех кислые лица станут от конкурса, это на меня свалил, да? Итак, девочки, конкурс невероятно легкий. Сейчас будет звучать музыкальная композиция. Она будет звучать 10 секунд. Вы просто должны будете ее повторить. Все. Нет, Азиза, это не то, что ты подумала. 10 секунд будет звучать мелодия. Демек, 10 секунд того, аманда следующим гойлатым косыларымыз бар. Осы косығымызды тақапынен есті. Біздерге хотела бы айтпырсеңіз болды. То есть вы должны услышанное вновь произвести своим голосом. Да. Все. Все, готовы. С кого начнем? Сейчас меня. С Хурлиман. С Хурлиман, давай. Хурлиман. Демек, Тимуржан, 10 секунд. Мархамат, бірінші қос. Ты должна повторить, Хурлиман. И тебя вылечат. И меня вылечат. Молодец, Хурлиман, здорово. Итак, участница под номером 2, наша... Вторая композиция. Вторая композиция, Жупар, пожалуйста. Жупар? Вы живы? Амансыз ба? Так, услышали? Тишина в зале, поехали. Это же слишком молодежная. Ну вы и так красавица, вам 18. Давайте вместе. Еще раз поставить? Давайте мы еще раз поставим. Еще раз. Женя, примерьте, 1 секунд, кеттк. Классно. Не знаю, как мы. Умница, молодец. Азиза, следующий музыкальный трек ваш. Слушаем внимательно. Мархамат, еще ничего вас. I'm a scatman. Еще раз, пожалуйста. Еще раз. Вам стакан воды принести, чтобы легче было вот, набрать в рот и... Так? Нет, там не так. Там только вот так было. И последняя фраза. И такое бывает. Но, дракон, тайор мусос. Ой, шрам, ой, да, да, да. Мы на газ габриджин, или кусок там будет пермархамат. Ага.
чип-чип, чуджаларам, чип-чип-чип-чип, чуджаларам. Тимофей, я понимаю, что тебе все девушки нравятся, но ко всем нужно одинаково. Ты знаешь, я сейчас чувствую себя Петрухой. Фатима, Гульчатай, Зульфия, а я Петруха. Белый солнце в пустыне. Нодра, готовы? Давай. Чип-чип, чуджаларам, чип-чип-чип-чип, чуджаларам, чип-чип-чип-чип-чип-чип-чип-чип. О, болды? Микрофонды бермейді ғой мынау. Отлично. Қызыл көйлек үстіңе кигені, жарасып тұр шашының түйгені. Готовы? Мархамат, 10 секунд следующая песня. My father is up, это знаменитая немецкая народная полька. Йодель называется. Так что, sprechen Sie Deutsch? Вы готовы? Bitte. Schöne Woche, prima. Еще раз, пожалуйста. Schöne Woche, prima. Слушаем. My father is up. Мухаммад Имжар, ну успокойтесь, это не ваш танец. Так, пожалуйста. Браво! Цвет настроения черный. На-на-на-на-на-на-на-на. Итак, следующая музыкальная композиция для Мухаммад Имжарны. Поехали! О! Она готова. Так. Простите, вы не знаете, в какой курятник я попал? Мне плохо, Тимофей. Нет, я сейчас точно закукарекаю вместе с вами. Но красавицы просто молодцы. Друзья, аплодисменты! Каждый участник, каждая участница талантлива по-своему. Ну что ж, Олечка, что скажете? Вы потеряли дар речи. Я потеряла дар речи, но я слежу за тобой, Тимофей. И, тем не менее, предлагаю объявить второй тур по аплодисментам. И во второй тур мы выберем трех девушек. Аплодисментами выберем трех участниц, кто сейчас в первом туре лучше справился со своим заданием. Демек, алты қатнасушымыз әзір бірінші турды өтті. Сізлердің қолдап-қуатлауыңыз бенен үш қатнасушыны екінші турға шығарып салымыз керек. Толикаға не мешай, пожалуйста. Жупара останется со мной, я ее не отпущу. Итак, первые аплодисменты Хурлиман. Первые аплодисменты Хурлиман. Вторые аплодисменты Жупар. Азиза. Нодра. Я не понял, только вы, что ли, аплодируете? Так, вас как звали? Бибнас. А, Бибнас, Бибнас! Я здесь слышу только Мухаббат Емжар, но остальные что-то спят, отдыхают. И, наконец, аплодисменты Мухаббат нашей. Я против коррупции. Ничего махша вернусь, мляка. Всех подкупили, да? Как бы итак, не кукарекала Емжаровна, она всегда будет первая, да? Ну, Мухаммад Имжар, на шаг вперед, пожалуйста, в ту сторону. Теперь еще раз определим. Первая участница, аплодисменты. Вторая участница, аплодисменты. Так, третья. Четвертая. Пятая. Хорлиман, идите. Жупар, идите.
До свидания, до свидания. А куда ушла Мухаббат? С кем здороваться? Ой. Так, три участницы, да? Да, три участницы, второй тур. Поехали дальше. Поехали дальше. Следующий трек для Хурлиман. Кейнга трек Хурлиманши.要想让我尊重你，你得先学会尊重别人。冤枉我的事儿，我他妈永远不能承认。没收我的东西，我他妈都不要了。跟别人都没事，我跟你只有仇。Там вообще-то на корейском было. Но тем не менее, сейчас у нас, знаете, так вот энергия начинает зашкаливать. Молодец, Жупар. Следующий трек, Мархамат. Намасте. Запомнили? Поехали. О, дыхание. Все, поехали. Так, кто на хизмете, пока 03 вызывайте, если что. Мухаббат Янжаровна, ваша очередь. Поехали. Не знаю. Я только растанцевался. Отлично. Ну что ж, вот такая у нас прекрасная команда. Идите сюда, команда, пожалуйста. Прекрасная, но я очень рада, что накануне квартира. Я боюсь представить, что было бы, если бы были ключи от квартиры. Главный приз — ключи от автомобиля, я напоминаю, разыгрывается. Лучший оператор этого праздника, то есть по фотографиям определяем, а здесь у нас находится целый пакет наших подарков. Итак, в цветнике я буду тебе подносить. Конечно. Я же сегодня просто я как мужчина, любящий прекрасную половину человечества, хочу сегодня попросить вас. Давайте мы не будем сегодня выделять, вот она первая, вот она вторая, вот она третья. Ведь они самые лучшие. Как вы на это смотрите? Правильно? Девочки. Я поймал поцелуй. Олечка, неси. Неси три подарка. Давай официальнее. Маэстро, фанфардом биржвербзерге. Официально мы раздаем наши подарочки. Нет, стой там, я сама буду идти к тебе. Тогда я могу идти домой спокойно? Итак, выносим первый приз. Аплодисменты. Чайник, зала. В котором чай будет завариваться самостоятельно. Для Тимофея. Тимофей чайник, сегодня в гости пойдет. В котором чай будет разливаться только самым дорогим гостям. Конечно. Чайник, в котором чай будут пить лучшие ведущие, которых пригласит Хурлиман на свое мероприятие. Вот так мы можем напрашиваться. Хурлиман, поздравляю, спасибо огромное. Следующий подарок. Вот хорошо, у меня сегодня такая прекрасная ведущая, сам спонсор, сама бегает, сама, а я тут отдыхаю. Жупар, поздравляем вас. Следующий приз по оригинальности превосходит все остальные. Итак, специально для Жупар. Чайник. В стекло какой? В общем, вы его поставите на газовую плиту, и он у вас не треснет, да? И вы будете пить чай теплыми зимними вечерами. Как здорово! Следующий приз для нашей прекрасной Мухаббат Янжаровны. Вы же знаете, как мы настроение вас... Настроение красное!
Ой. И что сам? Да, давайте я вот так. О, Мухаббат. О, Мухаббат. Вы знаете, как я вас люблю. Давайте я вам лично его вручу. Это вам. Спасибо огромное. Друзья, они заслуживают аплодисментов. Громче. Спасибо вам огромное. Девочки, вы большие молодцы, вы супер. Будущие спасибо. Участники передачи «Голос», гордость Узбекистана, мы победим еще международные конкурсы. Спасибо огромное. Ну что ж, мы продолжаем наш вечер. Коллектив «Линда Дэнс» готовы подарить нам очередной танец. И мы сейчас, глядя на них, будем учить движение, потому что после этого хореографического подарка наши гости будут танцевать точно так же. Итак, «Линда Дэнс» специально для вас. Лида Сейтмуратова, Карал Пахсан Республикасына қызмет көрсеткен артистка хамде «Линда Дэнс». Жігітлерімізмен біргеліктен әзерлеріңізге тайырланған кавказский танец. Мархамат, тамаша етеміз. Красавица Лида, Линда Дэнс, джигиты. Ну что ж, друзья, наверное, вы устали сидеть уже. Как у нас говорят, отырсаң, отыра бересең, отырып қаласаң. Соның үшін отырып қамаңыздар, баршаңызды ортаға мұрат етеміз. Не надо сидеть, сегодня нужно зажигать этот вечер танцами. Наш маэстро готов сегодня подарить вам самые лучшие зажигательные музыкальные композиции –
Бәршеңізді ойын зауқа мұрат әтеміз. Хәммеміз біргелікте билейміз ортаға мейманларымызды шақырсақ. Мархамат, залымыздың төрі сілердікі. Центр нашего зала сегодня для вас. Зажигаем этот вечер. Поехали! Синема подписчиклерің атларда бар, құлат қосларымызда мәдіреміз. Бұрайым синема подписчиклерің атларда бар, құлат. Ең бай Гүлзибаның атларда қосларымыз. Бір ауыз сөз айтайын, ашуымды бас-бас. Жүрегінің есігін қағып тұрмын аш-аш. Бір ауыз сөз айтайын, ашуымды бас-бас. Сағынып қалсын дейсің бе? Зарығып қалсын дейсің бе, қамығып қалсын дейсің бе, жалығып қалсын дейсің бе, әлде менің жүрегімді ауырып қалсын дейсің бе. Жүрегімнің есігін қағып тұрмын аш-аш, бір ауыз сөз айтайын, ашуыңды бас-бас. Төгілмесін моншақ боп көздеріңнен жас-жас, артық көрем мен сені өзге гүлден рас-рас. Махаббат па күттірген, білмедім не ұтылдым, білмедім не ұттым мен. Менде қандай бар кінә, бағалай біл барды да. Мен тағы да кеп тұрмын жүрегімнің алдына.
жектедин, көп сынайын деп бедин, бағалайын деп едім, сен бағама жетпедин, менде қандай бар күна, бағалай біл барды да, мен тағы да кеп тұрмын жүрегімнің алдына. Сағынып қалсын дейсің бе, зарығып қалсын дейсің бе, қамығып қалсын дейсің бе, жалығып қалсын дейсің бе. Әлде менің жүрегімді ауырып қалсын дейсің бе? Жүрегімнің есігін қағып тұрмын аш-аш, бір ауыз сөз айтайын ашуымды бас-бас. Төгілмесін моншақ боп көздеріңнен жас-жас, артық көрем мен сені өзге гүлден рас-рас. Жүрегімнің есігін қағып тұрмын аш-аш. Тойханамызды миманалары бақты ағамыз Свет ағамызды мүмметлерді марқымат қосанымыз Дағым әдіреміз марқымат Бақты ағамыз Свет ағамызды мүмметлерді қосанымыз Ей, ашамыз, о! Бұл сән ісің осы бір бойдың Сен үшін құрдашам өтіне болдым Өтіне болды Жоқ теме көріктім сүйіктім десем Қасыма келші жанымау десем Сүйіктім десем
жизнь кыскасы, я тебя люблю. Если ты хочешь, Сахина куплю, Сахина куплю. Шауынаша сөзім басаған, сүйемін өзіңді құлақ салмаған, сен шымаған. Жылтыр көйлек, жарасып үстіңі құдаша мұшты жайғана сөйле. Жаныңа барсам қалай кетеді, әдемі бейле. Әңгіме салсам үйдіп, бүйдіп маған дейді. Жылтыр көйлек, жарасып үстіңі құдаша мұшты жайғана сөйле. Тахир ағамыздың коллективін достарының құрметлеріне, Бақыт ағамыздың атларына марқұмат қосарымызды ағам әтіреміз. Коллективін достарының құрметлеріне, Бақыт ағамыздың атларына марқұмат. Ішкі сұрларымды қалем сезгендей, қиял бағынан табарман сені, ұзым жүз ағынып, қолым жеткенде, кеткенің бен. Прогресс коллектив достанын атлана мархмат қосанымыз дам етіреміз мархмат. Прогресс коллектив достанын құрметлеріне қо...
Тахир ағамыздың жынасын, Йосуф ағамыз, Гүлайым апамыздың үмәтләріне. Шымбайдан келген мималамыздың атларына бақма қызымыз дағы әтіреміз. Тахир ағамыздың жынасын, Йосуф ағамыз, Гүлайым апамыздың үмәтләріне бақма. Шымбайлы мималамыздың атларына бақма.
Спасибо огромное, друзья. Великолепно танцуете. Но, как говорят у нас, хорошего понемножку. Вот и наступил момент прощания с вами, потому что этот свадебный вечер подошел к концу. Демек, қадырлым емалар, айз достлар, бүгінгі жай той кешеміз өз жымағына жетіп келді. А мне хочется сейчас немножко попротиворечить Тимофею и сказать, что все хорошее у нас с вами только начинается. Но и мне хотелось бы напомнить, что в самом начале нашего праздника мы объявили конкурс «Лучший оператор вечера». Тимофей, давай. Конечно. Сегодня пришло на наш адрес в Телеграм очень много фотографий. И сейчас мы выберем лучшего оператора этого вечера, нашего лучшего мобилографа. Поэтому все фотографии у нас сейчас будут на нашем экране. А фотографий к нам поступило 42 плюс 1. Меня подкупали, мне давали взятку, да? Но я не взяла, но тем не менее ваша фотография сейчас будет на экране. Как хорошо, что ты в этом призналась. Но я не взяла. Итак, мы с Тимофеем сначала договорились, потом мы с Тимофеем поругались, потом мы с Тимофеем помирились, потом мы стали выяснять, кто лучший ведущий. Но в итоге мы пришли к выводу, что один приз будет от Тимофея, один приз будет от меня. И утешительный приз получат все те, кто отправил нам свои фотографии. Итак, как же это смотреть на себя с большого экрана? Было объявлено, что нам нужны жених и невеста. Тимофей, ты лично просмотрел 43 Конечно. Фотографии. На скольких фотографиях были жених и невеста? Я вам скажу так, в процентном соотношении. Если взять всю коллекцию этих фотографий 100%, из них всего лишь 20% с нашими молодоженами. А остальные 80% гости фотографировали сами себя и отправляли нам. Вот. Итак, есть и безумные фотографии, есть и фотографии, когда люди на балконе танцуют, их фотографируют. Итак, внимание на экран. Пожалуйста. Итак, ваши аплодисменты, если вы узнали, чья это фотография. Идем дальше. Пример, выткривер, Тимур. Не хочет? Давай следующую. Раз не хочет, значит следующую. Так, вот, опять Азамат и Юлдус. Азамат и Юлдус, вы прекрасны, вас фотографировали гости. Идем дальше. Вот. Это начало нашего вечера свадебного. И пошло-поехало. Вот. Так. И начинается. Рифат, техника, мы с Пуджарден Берджиберенс. Кто-то даже старался снимать фотографии именно с нашего монитора. Видите, прямо. Лень было направить туда, а лучше направить сюда. Ты представляешь, оператор ловит лучший момент, а наши так называемые мобилографы тут же этот момент воруют и отправляют нам, чтобы получить приз за это, да? Шакан лохпанем, вот керебергич гитер. Вот, наша Олечка, главный спец и главный техник, сейчас пойдет быстро наладить. О, вот. Дело в том, что с телефона показывать формат фотографии немножко сложновато для нашей современной техники, поэтому не обессудьте. Вы себя узнаете, вы видите, да?
Вот как гости сегодня следили за вами, за этим свадебным вечером. Но мы выбрали две фотографии, выбрали уже. И, конечно же, вручим нашим мобилографам, а точнее тем, кто снял эти фотографии, эти подарки. Оля, пусть выйдут две фотографии, которые мы выбрали. Вот, видите, даже и такая фотография у нас есть. Просто, чтобы не мучить технику, пожалуйста, Оля, две фотографии, которые мы выбрали. Таңланған екі суретімізді, демек, бүгінгі кешеміздің жеңімпазлары болып отырған. Екі суретіміздің операторлары, яғни бұл операторларымыз біздердің меймандарымыздың арасында бар. Осы операторымызға, осы мобилограф мейманымызға сыйлығымызды береміз. Так, что вы скажете по поводу этой фотографии? Я выбрал ее. А знаете почему? Потому что я сладкоежка. И мне нравится, когда вот именно, проводя вот эти вот свадебные торжества, мероприятия, когда разрезается торт, когда жених с невестой так сладко кормят друг друга этим сладким подарком. Ну что, вы голосуете за эту фотографию? Точно, я выбрал ее. Есть обладатель этой фотографии, то есть мобилограф, кто снял именно этот момент? Есть в зале? А, он ушел домой, да? А, как хорошо, здорово, мне досталось. О-о-о. Так, шучу. Итак, а теперь следующая фотография. Там уже был ход конем. Да. Человек решил действовать Азамату Юлдуз не через вас, а через двух самых главных людей. Да. И здесь уже пошли козырями, да? Итак, пожалуйста, Тимур, следующую фотографию. Барабанная дробь. И если хозяин этой фотографии здесь, мы просим вас выйти с телефоном, показать нам эту фотографию, и вы получите свой приз. Итак, вот эта фотография. Фотография. Юлдуз, ты согласна, что эта фотография победила, да? Но здесь все-таки твои мама с папой. Оксана Апа, Максета Ага. Итак, автор этой фотографии, мы просим вас выйти сюда и забрать свой приз. Вот, показывайте, пожалуйста. Ну, теперь мы ее будем в телефоне до утра искать. Но я думаю, да, мы поверим, раз девушка, девушка, по-моему, ведь с Оксаной Апой очень похожа, да, на хозяйку, да, Тимофей? Вот. Держи, вручай. Это вам. Вечером идем к вам пить чай после мероприятия. Спасибо огромное. Ну что ж, а первая фотография с тортом, то есть приз этого мобилографа остается у нас, у ведущих. Так что обязательно этот призер найдется и на нас с удовольствием, да, должен быть. И выйти. Я хотела бы пригласить всех тех, кто отправлял фотографии, чтобы получить утешительный приз, потому что Оксана Апа и Максет Ага, ой, как мне нравится, я ее на работе тоже так буду называть. Оксана Апа и Максет Ага для всех приготовили призы, поэтому все, кто отправлял фотографии, пройдите. Давайте сюда, вот и так вы вот построим живой коридор, чтобы все собрались. Живой коридор построим, пожалуйста, уважаемые гости. Вот здесь тоже пусть гости соберутся, потому что нам нужно будет также вспомнить начало свадьбы, как мы встречали эту прекрасную молодую пару в лице Азамата и Юлдуз. Давайте точно так же их проводим до свадебного кортежа. Азиз достар, құрметті меймандар, әлбетте, қазіргі уақытта той кешеміздің басламасын есімізге саламыз. Келін күйеулерімізді қалай күтіп алған болсақ, машиналарға дейін салтанатты түрде шығарып салуымыз керек. Азамат и Юлдуз, пожалуйста, спускайтесь к нам. У нас сейчас остались в зале самые яркие, самые стойкие, энергичные гости. Но, как говорят у нас в народе, төрт көз түгел, бар меймандарымызбен бірге лікте келін күйеулерімізді қолап, қуатлап шығарып салуымыз керек. Соның үшін, айз достар, сіздерден ілтимастарымыз бар. Построим живой коридор. Можно остановиться здесь. Так, все, стоп. Я уже не спрашиваю, если в зале у нас незамужние девушки. Азиза, вы у нас, как всегда, умница. Вот сколько букетов ловите, и никак не получается. Есть незамужний? Я не вермарте турмысха шагаман дегенлер барбуса шагаверсен. Кто хочет второй раз замуж, пожалуйста. В 21 веке живем, можно все.
пока Тимофей Юлдус, ищет девушек, давайте Юлдус, я раздам призы. У нас есть девушки, которые не замужем, но я хочу, чтобы ты сама выбрала, кому бы ты лично вручила этот букет, чтобы этот букет стал ключом для той красавицы, чтобы она нашла своего принца, и чтобы ее свадьбу, конечно же, проводили мы. Но, Дарахон, умничка. Спасибо огромное. Молодец, Надирочка. Надира, ух ты, как-то херога обрадовался. Спасибо огромное. Надира, минуточку. Я обещаю, что вашу свадьбу я проведу. Это будет от нас подарок. Мы с Ольгой, с Ольгой Григорьевной проведем вам ваше торжество. Будь счастлива. Конечно же, все самые лучшие пожелания будут только вам. Ну что ж, уважаемые гости, дорогие друзья, Хадерли Мималар, Азиз Дослар. Сегодня была самая лучшая свадьба, и нам помогали создавать этот праздник, чтобы этот вечер прошел на самом высшем уровне бойцы невидимого фронта. Нужно будет от нашего имени сказать спасибо тем ребятам, которые внесли свою лепту, огромный вклад в этот свадебный вечер. В первую очередь аплодисменты ресторану «Султан Сарай». Коллективу «Султан Сарай» спасибо огромное. Азамат, Юлдус, мы вашу свадьбу не забудем никогда. Арадам брасер вахтутседе. Даже если пройдет целый век, целых 100-150 лет, мы благодаря видео и фото будем вспоминать этот праздник, глядя на вот эти вот яркие, красивые лица. Мы вас любим, мы еще раз вас поздравляем. И отдельное спасибо скажем операторам студии Prime Cinema. Спасибо огромное, оператор Жигитлеровский, меня Таршан Зальдремас. Радует то, что около 3000 комментариев в Ютубе. Все поздравления, это для вас, это с Казахстана, с России, даже с Соединенных Штатов Америки, я удивлен. Демек, сізді танымайтын адамның өз жылы кен комментарийларды оқсақ, ұлыма, бүткіл дүния бүгінгі кешемізді тікелей эфир арқалы көрді, әмде сізге жақсы тілеклерін, жақсы құлықлауларын жолады. Әлбетте, бақытлы болыңыздар. Prime Cinema студиямыздың оператор жігерлеріне рахмет. И! Спасибо, дождалась. Азамат и Юлдуз, и пусть вот так рука в руке будет всегда. И пусть, Азамат, ты всегда смотришь на Юлдуз с любовью. Юлдуз, я знаю, ты знаешь, что за тобой стена, что за тобой крепкое мужское плечо. А я специально не раздала все призы, потому что я знаю, что у вас впереди годик, потом папка той, потом еще много праздников. Мы с Тимофеем всегда готовы. И под бурные аплодисменты провожаем вас в семейную жизнь, в целый омут счастья. Будьте счастливы, вы невероятно красивые. И пусть эта красота и пусть эта улыбка на ваших лицах освещает, озаряет и делает всех людей счастливыми. Вы невероятные, ребят. Пусть ярко солнце мира светит, пусть принесут вам радость дети, что вместе паре молодой дожить до свадьбы. Конечно же. Вместе с вами ведущими этого праздника были мы. Очаровательная, прекрасная, великолепная, замечательная, энергичная, позитивная. Но все, сколько есть комплиментов, я адресую ей. Это наша Оля. Давайте поаплодируем. И просто Тимофей, с которым я себя чувствую великолепной, замечательной, красивой и все прилагательные, которые ты сказал. Спасибо большое тебе, Тимофей. Кулласагаламасу тойда ехтлде атқарған біз баслаушылар едік. Ольга Григорьевна, Тимофей Андреевич. Қызметлеріміздің разы боласыз деген үміттеміз. Спасибо. Ну что ж, Азамат, Юлдуз, вот эти аплодисменты. И вот эта поддержка сегодня в ваш адрес. Будьте счастливы. Келинг юлеримызды шығарып саламыз. Мархамат. Oh.
Осыны менен біз той тамашамыз жымақлаймыз. Хар күніміз сондай қуаныш той болсын. Әлбетті кейінгі тойларда көріскенше сау болыңыздар. Мы с вами не прощаемся, а говорим вам просто. Увидимся на следующей свадьбе. Пока-пока. До встречи. Спасибо.